Өмірге ғашық болу. Санжар Керімбай. Өмірге ғашық болу 1. 2008-2009 жылдары Шымкентте тұрдым. Үлкен ұл сонда мектеп оқыды. Бізді ата-аналар жиналысына жиі шақыратын. Бала тәрбиесіне жауапты, жасы 50-лер шамасында Ақмарал есімді маман болды. Жиналыста біраз проблеманы бірге талқыладық. Жиі көрісіп тұрдық. Бір күні мектепте бір оқушы суицидтен қайтыс болды. Қалалық білім басқармасы дүр сілкінді. Ақмарал апай мені мектепке шақырып, бізді жан-жақтан қысып жатыр. Суицидпен күресуге көмектесіңіз. Осы салада біраз нәрсе білетін сияқтысыз деді. Мен келістім. Расымен сол кезде Франклдың кітаптарын оқып жүргем. Бұл ұлы мәнге ұмтылу арқылы адам өміріне рухани мағына беріп, тіршілікке құмарлығын оятатын ғажап ілім еді. Жақсы лекция оқиын. Тек шартым бар дедім. Айтыңыз деді ол. Лекцияға 14-15 жасар оқушыны жинайсыз. Үлкен сыныпты қоя тұрасыз. Неге? Кейін айтамын. Әзірге лекцияның қаншалықты жемісті боларын тексеріп көргім келеді. Қалауыңыз болсын. Бірақ болашақта жоғарғы сыныпты да қамтып өтсеңіз. Келістік. Келіскен күні мектепке келдім. Залға 8-ші сыныптың 4-еуін бірақ қамады. У-шу. 14-15 арасында ойнақшып тұрған жасөспірімдер. Мені ертіп жүрген мұғалім де лекцияның сәтті боларына күмәнданып, балаларға бұйыра сөйлеп, тыныштандырып жатты. Шыны керек, көбіне лекцияға кедергі жасайтын оқушы емес, жөн жосықсыз, айқайлап беретін ұстаздар еді. Ол оқушыға сіздің тақырып ауыр тимей ме? Бұлар әлі бала ғой деп алаңдап тұрды. Аудитория тар екен, балалар әрең сүйіп отыр. Саны көп болған соң бізді басынып, қалай болса солай сөйлеп, шулап жатты. Оқушының назарын бірден аулау үшін қаттырақ дауыстап, 1939 жылы Австрияның Вена қаласында мынадай қызық оқиға болды деп бастап кетті. Залдың жартысы елең ете қалды. Әрі қарай әңгімені қыздырып, Франклдың Освенцим түрмесіне түсіп, концлагер тозағынан қалай аман шыққанын барынша шынайы бейнелеп айта бердім. Түрмеде жатқанда ертеңгі күніне иненің жасуындай үміті қалмай, өмірден түңілген адамды суицидке қалай жібермей алып қалғанын ықыласпен баяндадым. 10 минуттан соң зал сілтідей тынды. Концлагердегі сұмдық оқиғаларды құмарта тыңдағанымен сөз түйіні қай жаққа ауатынын аңдай алмай отырды. Мен концлагер тозағын аяқтамай жатып, Франклдың ең көп қоятын сұрағын оларға қойдым. Балалар, сендер не үшін өмір сүресіңдер? Олар үнсіз отырып қалды. Біреуі қалай не үшін? Өзіміз үшін деді. Мен сұрақты жеңілдетіп, сендерді ертеңгі өмірге құмар етіп, еліктіріп тұратын не? Түнде ұйықтарда тезірек таң атып, ертеңгі күннің келуін не үшін аңсап жатасың дедім. Онша ұқпадық деді біреуі. Мысалы былай, мен адамды өмірге ғашық ететін заттың тұрақсыз екенін алғаш 9 жасымда байқадым. Ол кезде ерекше мән беріп, ертеңіне бойлаған жоқпын. Себебі келесі бір қызық мені ілестіріп ала жөнелді. 6 жасымда асыққа сұмдық құмар болдым. Сақаны шиырып атқанда 5-6 метр жердегі асықтар шырт етіп ұшып түсетін. Сол кезде өмірге ғашық болғаным-ай. Сақаның сарт етіп соғысар сәтін қайталау үшін бар күшімді сарқа жұмсаймын. Отқан асығыңды қайда тығарыңды білмей әбігерге түсесің. Сол кезде менің ең жек көрер сәтім күннің батар кезі. Көз байланып асықтар көрінбей бастағанда көңіл күйім жер болатын. Амал жоқ, үйге қайтасың. Шаршап кеп құлаған соң көзім ілінгенше ертеңгі таңда атыра алмай жатамын. Сол кезде біреу, Санжар, сен не үшін өмір сүресің? Өмірдің мәні не деп сұраса, ойланбастан, қалай не үшін? Сондайда сұрақ бола ма? Асық үшін, өмірдің қызығы асықта дер едім. Бірақ 4-ші сынып өткен соң басқа бір қызық сезімді бастан кештім. Бұрын өмірге ынтық қылған асықтар үйде шашылып жатты. Жүректі өртеп тұратын баяғы сақада сүйкімсіз сүйектей көрінді. Асық ойнауға құлқым жоқ. Іштей таң қалдым. Бірақ әрине өмірден түңіліп, өзіме қол салған жоқпын. Себебі оның орнын футбол басты. Допқа құмар емес бала жоқ шығар. Қоңырау соғылса далаға атып шығып, допты 1-2 рет теуіп, сабаққа қайта кірмесек, өмір тоқтап қалардай сезілетін. Ол кезде де ең жек көретін сәтім күн батқан кез. Қараңғы түсіп, доп көрінбей қалғанша далақтап жүре беруші едік. Төсекке құлай сала бірінші ойлайтының қашан таң атады, қашан ертең болады. Ертең күшті гол соғам, сөйтіп жатып ұйықтап кетесің. 1986 жылы Мексикадағы әлем чемпионатын түнімен ұйықтамай көріп шықтым. Сол жылы СССР Бельгиядан 3-4 болып жеңілгенде қайғырғаным-ай.
Өмірде мән кетіп ештеңеге зауқым соқпай төсек тартып жатып қалдым. Бельгияға болысқан Фредериксен деген судьяның есімін жаттап алып қарғадым. Сол кезде менен өмірдің мәні не үшін өмірге ғашықсың деп сұраса, ойланбай, біз өмірге футбол ойнау үшін келдік деп жауап берер едім. Амал нешік, табиғаттың қалауы болды. Жас 15-тен асқан соң физиологиялық пісіп жетіле бастадық. Футболдан да мән кетті. Әлбетте өмірден ешкім түңілген жоқ. Бозбалалар бас қосса қыздар жайлы айтатын дәуір басталды. Бұрын ақша жинап, жарыс ұйымдастыратын белсенді жігіттер енді отырыс пен туған күн ұйымдастырудан шаршамады. Жарықты өшіріп қыздармен вальс билеу өмірдің мәніне айналды. Барлық жігіт сол сәтті бастан кешу үшін ертеңгі өмірге сұмдық ғашық еді. Ауылдың бұл қызығы да артта қалып, студенттік шақ басталды. Шын ғашықты іздейтін кезең енді келді. Кезекті де есілдердің бір қызға ауды. Сол үшін ғана өмір сүретін дейсің, өзіңді өзің билей алмай, көрінген жерге атын жазып жүргенің. Өмірдің ең соңғы мәні осы деп ойладым. Түнде көзіңді жұмып ұйқы шақыру азап дүние. Ертеңгі күнді болдыра алмай, шыдамың таусылып өле жаздайсың. Осы кезде біреу өмірдің мәні не үшін өмір сүргің келеді деп сұраса, жауабын ойланбастан берер едім. Ғашық кезіңде өлім туралы ой миға кіріп шықпайды. Өмірге ынтық етіп тұрған адамың бар. Соған қолың жеткенше бір сәтте босаңсымайсың. Ақыры бұл қуанышқа да қол жетті. Бала-шаға да көп күттірмеді. Қысқасы жасым 32-ге жеткенде менде атақта, үйде, көлікте, абыройда, жұмыста бәрі болды. Бірақ өмір сүруге құлшыныс керісінше солығын тартты. 9 жасымда асықтан суынған сәтім еске түсті. Сол кезде де тап осындай күй кешіп едім. Сырттан қарасаң адам қызғардай тіршілігім бар. Бірақ әрі қарай не үшін жанымды салып еңбектену керегін түсінбедім. Осыған дейін өмірге ғашық еткен фактордың бәрі үйреншікті нәрсеге айналды. Жұмыстан шаршап кеп төсекке құлайсың. Баяғыдай қашан таң атады деген дегбір жоқ. Керісінше ертеңгі күн болмаса екен, күн барынша кешігіп шықса екен. Түн кетпей тұрып алса ғой деп тілейсің. Кештің тезірек батуын тілейтін әдет таптым. Бүгінгі күн бітті ау ақыры. Жұмыстың біткені рас па, өтірік пе дейсің таусылып. Тіршілік тоқтап, өмір бар қызығын сарқып тауысқандай сезіліп тұрды. Мұндай сұрықсыз мән мағынасыз тіршілікпен 70-80 жасқа дейін бару азап көрінді. Сол кезде өлім мен үшін позитивті ұғымға айналды. Өліп қалсам не болады деп сұрадым өзімнен. Ештеңе болмайды, тірі адам тіршілігін істейді деген жауап алдым. Бала-шаға үшін өмір сүр, оларды өсіріп қызығын көр. Әлі-ақ немере бағасың, немере баладан тәтті деген сияқты жиі айтылатын уәждер шабыт берген жоқ. Себебі оның бәрі менде бар. Той-томалақ, барыс-келіс, туыс-тума бәрі болды. Бірақ уақытша жұбаныш еді, ондай қызықтар лап етіп қайта басылады. Ұзамай естен шығып кетеді. Өсе келе ұлдың ұяға, қыздың қияға кететіні көрініп тұрды. Густав Юнгтың тілімен айтқанда, жан шіркін ғарыштық мәні бар бір затты аңсады да тұрды. Сол рухани ізденіс 30-дан асқан соң ерекше үдеді. Дүкеннен «Духовный мир человека» деген кітап сатып алдым. Көктен іздегенім жерден табылды. Виктор Франкл мен оның қалыптастырған логотерапия ғылымымен алғаш танысқан кезім сол. Ертесіне Франклдың бір кітабын интернеттен тауып, бас алмай оқып шықтым. Жағдай жақсарып, бәрі орнына келе бастады. Әлбетте періште боп кеткен жоқпын. Пендешілік қателіктерге ұрынып, түрлі жағымсыз жанжалға килігіп жүре бердім. Ондай оқиғаларды өмірдің заңды бөлігі деп қабылдадым. Есесіне есті тез жинап, еңсені тіктеп алатын шеберлік пайда болды. Сөйтіп жүргенде ертеңгі күнді асыға күтетін халімді қайта таптым. Енді Құдай 100 жыл ғұмыр берсе де қорықпаймын деп ойладым. Осы кезде залдағы балалар: «Ағай, айтыңыз, ол не нәрсе? Бізде мән тапқымыз келеді. Өлгенше өмірге ғашық қылатын қандай зат?» Франклдың берген жауабын айтсаңызшы, деп шулай жөнелді. Жанымдағы бақылаушы мұғалім таң қалды. 14 жасар балалардың өмірдің мәні не деген ауыр тақырыпты түсінгені былай тұрсын. Мән іздеген талпынысы есінен тандырды. Лекция біткен соңда балалар мені қоршап алып сұрақ жаудырып жатты. Бұл лекция оқушыға емес, жасы үлкен мұғалімдерге арналғандай әсер қалдырды. Ол ұстаздар бөлмесіне жеткенше: «Біздің өмірде не мән бар? Алатының 50 000 айлық, оны да анаған-мынаған жинап, ырың-жырың қылады. Өзімізше ұл қызға ақыл айтып ұрсамыз, бізді тыңдайтын бала да көрінбейді. Әйтеуір жоқтан жақсы ғой деп мектепке салпылдап келіп, сүйретіліп қайтамыз», деп өзімен өзі сөйлесіп келе жатты.
Оқиға былай болған. Виктор Франкл екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында Австрияда тұрып жатты. Фашистік Германия Австрияны басып алған соң ұлты еврей Франклдың жағдайы мүшкіл болды. Ол психолог ғалым болғандықтан елден қашып шығуға ақш виза берді. Бірақ қартайған ата-анасын жау қолына қалдырып кетуге Франклдың дәті бармады. Фашистер оны әке-шешесімен бірге түрмеге қамады. Лагерде барлық туысы опат болды. Тұтқынды малдан бетер қорлайтын фашистер түрмедегі кез келген бейшараны түрлі сылтаумен өлтіре салатын. Тұтқынның көбі түрмеден денсаулығы темірдей жастар мен мығым денелі азаматтар тірі шығады. Шау тартқандар мына азапқа бір аптада шыдамас деп қайғырды. Алайда оқиға басқаша өрбіді. Франкл өзімізге қол салу туралы ой бәрімізді мазалайтын. Айналаңда тұтқындар топырлап өліп, ажал қаупі әр күн, әр сағат сайын төбеңде төніп тұрғанда, еріксіз өлу жайлы ойлайсың. Ит қорлыққа шыдай алмағандар тоқ жүргізілген сым қоршауға барып асылып қалады. Ал мен қолға алған ісімді аяқтамай өлуге хақым жоқ деп, іштей бекіндім деп жазады. Освенцумда денсаулығы мықты, ірі жігіттерден гөрі кеудесінде арман мақсаты бар ақ жүректер өміршең боп шықты. Тамағын тығылып жеп, өзгенің нанын ұрлаған, ауыр жұмыста өзінің шаруасын тындырып, жолдасымен ісі болмаған адамның түгелге жуығы түрмеде ажал құшқан. Тіпті фашистерге сатылып, капо қызметін атқарғандар да сүзектен өліп жатты. Ал қақаған аязда жолдасына соңғы киімін шешіп берген, сабындай қара нанды бөлісіп жеген альтуристер түрменің тозағынан тірі шыққан. Осыған қарап Франкл адамның жаны сірі, өлмеймін деп үлкен мақсатқа талпынса, нашарлап кеткен денсаулығын қалпына келтіре алады деп түйеді. Қызығы түрмеде мынандай құбылысты байқаған. Ол концлагер адам төзбес азапты жер болса да, жанға қуат беріп, өмірден түңілдірмей ұстап тұратын қуанышты сәттер болып тұрды. Жұмыстан соң бізді асханаға жібереді. Ол жерде Ф есімді аспаз болды. Оның өзгеден айырмашылығы тұтқындарға сорпа құйғанда тамыр таныстыққа қарамайтын. Өзге аспаздар танысымен туысы келе қалса, қазанның түбін қопарып, сорпаның қоюын құйып беруге тырысатын. Ал Ф қазанды шайқап, қою сорпаны бәріне тең түсіретін. Оның осы әділдігі біздің кеудемізді қуанышқа толтырып, дәтке қуат беретін деп жазады. Лагерде жүргенде кімнің ажал құшатынын алдын ала біліп отырасың. Біреу болашақтан үміт үзсе, өмірі қоса үзілетін. Таңертең жуынбай жатып алады. Оларды ұрып соғып қорқыту мүмкін емес. Бірнеше күн далаға шықпай, өз дәретіне былғанып жата береді. Соңғы шылымын шығарып шеккеннен ақ бүгін өлетінін біліп отырасың. Олар маған өмірге сонша жармасып қайтеміз. Тіршілікте қызық ештеңе қалмады дейтін. Бір танысым қызық жағдайда жан тапсырды. Ажалынан бір ай бұрын түс көреді. Түсінде тылсым күш үн қатып, кез келген сұрағыңа жауап беремін деп сыбырлапты. Мына азап қашан бітеді деп сұрайды ол. 30 наурызда бітеді деп тылсымын жауап береді. Бұл оқиға 1945 жылдың ақпанында болды. Ол түс көрген күннің ертесінде ерекше көңілді, өмірге ғашық болып жүрді. Кеудесі үмітке толғаны анық байқалды. Көрген түсін Құдайдан келген аянға балап, шүбәсіз сенді. 30 наурызда соғыс бітеді деп күтті. Зымырап ай өте шықты. Бірақ өзгеріс болмады. Кешке ыстығы көтеріліп ауыра бастады. Түрмеден босамасына көзі жеткенде, бірден құлазып, өзін тастап жіберді. Таңға жетпей дүние салды. Адам жаны өзіне тірек болар сеніммен үміттен айырылғанда, иммун жүйесі де жойылады. Сенімі күйреп, үміті үзілгенде қолайлы сәтті күтіп жатқан сүзек вирусы асқынып шыға келді. Ол бірақ күнде үмітсіздік құрбаны болды. Бірақ мистикалық дауыс оған дұрыс айтты. Расында оның азапты өмірі 30 наурызда тоқтады. Лагерде тұтқынды суицидтен құтқаруға тыйым салған екі жолдасында ажалдан алып қалудың саты түсті. Олардың екеуі де бізде болашақ жоқ деп суицидке іштей дайындалып жүрді. Мен олармен сырластым. Бірінің туыстарына еріп, шетелге өтіп кеткен бір баласы тірі екен. Қалайда сол баланы тауып, жаңа өмір бастауға мүмкіндік мол деп сендірдім. Екіншісі ғалым еді. Соғысқа дейін бірнеше кітап шығарған. Бірақ кітаптың соңғы томы шығып үлгермепті. Қалайда тірі қалып, кітапты жазып бітіруін керек деп үгіттедім. Олардың кеудесінде үміт оты күшейіп, болашаққа ұмтылды. Екеуі де тірі шықты. Лагерден босап шыққанда Франклдың түрі адам шошырлықта еді. Ырсиған сүйектері құр терімен қаптап қойғандай. Бұрынғы үйі
кабинеті, кітаптары бомбаның астында қалған. Әке-шешесін, әйелін, туыстарын түгел өлтіріп тастаған. 15 жыл зерттеген докторлық диссертациясын фашистер өртеп жіберді. Сонда да Франкл еш мұңаймастан жаңа өмір бастады. Жұртқа өмірдің мәні туралы маңызды әңгіме айтып, сырқат жандардың жаңа өмір бастауына жәрдем етті. Ілімін логотерапия деп атады. Осы ілімді дамытып, ең атақты ғалымға айналды. Көптеген елдің президенті, ғалымдары, философтары онымен жолығып, өмірдің мәні жайлы сөйлескісі келетін. Өмірден мән іздеу адамда туа біткен мінез. Осы ізденіс пенденің бүкіл өмірінің болашақта қай арнаға ауатынын анықтайды. Уақытша қызыққа алданып, өмірдің мәнін жоғалтып алған адам ауасыз бос кеңістікке шығып кетіп, қалқып жүрген ғарышкердей жағымсыз сезімге шырмалады. Өмірде табан тірер, тиянақ таппаған ғаріп жандай бақытсыз күй кешеді. Осы сезімді экзистенция вакуумы деп атады. Осы вакуум адам тағдырын қиып түсетін күллі қасіреттің қайнар бұлағы. Бөтен жанды риясыз жақсы көріп, арланбай қызмет етіп, қажетіне жарағанда адам тұлға ретінде қалыптасады. Неғұрлым жұртқа көмектесіп, көңілін тауып, шаруасына жегілсе, соғұрлым адамгершілік қасиеті шыңдалып, тәуелсіз тұлғаға айналады деп түйеді. Франкл 1997 жылы 92 жасында дүниеден озды. Адамзатқа пайдам тисе деген игі арманы өмірдің ең қиын белесінен аман алып өтіп, ақыл есі алжытпаған қалпында таза жанын о дүниеге салтанатпен шығарып салды. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні. Адамдық борышың адам ұрпағына қуаныш пен шаттық сыйлау. Өмірдің мәні кез келген адамның нәсіліне, ұлтына, түріне, дініне, тіліне, жынысына қарамастан жаның ашып, адал қызмет ету, соған марапат күтпестен шаттыққа шомылып жүру. Бұл Франклдың өлер алдында берген соңғы жауабы. Логотерапия туралы лекциялар мектепте толқын туғызды. Оқушылар өмірлік арман мақсатын айқындау үшін ізденіске түсті. Ақмарал апай өзге мектептегі әріптестеріне лекция жайлы айтып, мақтанып қойыпты. Артынша басқа мектептер шақырды. Бізге соның бәрін қамту өмірдің мәніне айналды. Бұл әңгіме қалалық білім басқармасы басшысына дейін жетті. Басшы кабинетіне шақырып, бүкіл қаланы қамтыңыз деді. 72 мектептің тізімін бірақ берді. Өз сөзіңе қарсы шығу қиын. Ақыл сұрамай, мақтау күтпей, тек шаттыққа бөлену үшін еңбектенеміз деген кредамызға қарсы шыға алмадық. Қасымда үйренуші 2 жас жігіт болды. Логотерапияның теориясымен емес, енді практикасымен айналысуға тура келді. Күн сайын 4-5 мектепте лекция оқыдық. Шаршап кеп құлағандай естен танасың. Оқиғаның жаңғырығы балалар құқығын қорғау комитеті директорына жетіпті. Енді ол шақырды. Кабинетіне барсам қасында Ақмарал апайым отыр. Қалай тапқаны бірден түсінікті. Директор, қала деген не тәйірі? Облыс суицидтен 1-ші орынға шығып барады. Мынау емі жоқ апат болды. Сізге күллі облысты беремін. Арнайы көлік алып жүреді. Барлық зал оқушыға толып, дайын отырады. Тоқтамай аудандарды аралап, біздің кәсіби мамандарды өз әдісіңізбен таныстырып отырсаңыз болды деді. Бірақ бұл кез мамыр айының ортасы болатын. Олар жаңа оқу жылына жоспар құра бастады. Өкінішке орай барлық жоспар күйреді. Мен маусым айында Алматыға көшуге мәжбүр болдым. Шымкенттегі жұмыс аяқсыз қалды. Лекция оқуға 14-15 жас арасын таңдауыма себеп Лев Толстойдың боз балаларға арнап жазған өсиеті еді. Алдыңғы айтқан «Духовный мир человека» кітабында Толстойдың «Өздеріңе сеніңдер» деген жазбасын көзім шалды. Онда Толстой балалықпен қоштасқан соң санада мен кіммін, бұл өмірде не істеп жүрмін, не үшін жаралдым деген сұрақтар пайда болады. Оның жауабын табаларыңа сенімді бол. Даналардың жауабы жұрт пікірімен сәйкес келмесе, онда шошыма. Пікір қайшылығынан қорқуға болмайды. Қайшылықтың ұлғаюы сенің құдай сипаттас рухыңның ояна бастағанының айқын белгісі. Бір-біріне қайшы пікір астарында өмірдің шын мағынасы көмулі. 15 жасымда мені де осы сұрақтар мазалады. Бірақ өз бетімше жауап іздеуге қаймықтым. Ел жұрттың қайталай беретін қате пікірін еріксіз қабылдадым. Осы қателіктің азабы ұзаққа созылды. Өскелең жас жұрт көздері түсінбесе де сендерге таңып сөйлейтін пікіріне мән берме. Өмірдің мәнін шынайы түсінуге тырыс.
Бұл талпыныстың жас бала бойындағы орындалмас арман құлшыныс деп дәлелсіз сөйлейтіндерге құлақ аспа. Кеудеңде Құдай сипаттас сезімдер алғаш оянғанда, оның қаншалықты маңызды екенін терең сезін. Осы сезімнің жалынын сөндіруге жол берме. Жастық шақтың қуатын пайдаланып, бұл шоқтың өршіп жануына бар жігеріңді сал. Дәл осы рух сәулесінің күш алып, алаулап жануына барша адамның ұлы қуанышы мен бақыты байланған, дейді. Толстойдың осы өсиеті еріксіз ой салды. Расында 15-тен асқан соң бозбала гормондардың шабуылына ұшырайды. Тұла бойын құмарлық билеп әкетеді. Осы кезде өмірдің бар қызығы махаббатта деген сеніммен романтикалық әлемге өтіп үлгереді. Бұл қызық 25-ке жеткенше жібермей ұстап тұрады. Одан әрі отбасының қызығы мен шыжығы, карьера жасап, абырой жарыстыратын құмарлық заманы басталады. Осы аралықта бала-шаға көбейіп, проблемалар бірінен соң бірі шашырай шығып, өмірдің алба-жұлбасын шығарады. Біреулер үшін өмірдің мәні баспаналы болу. Көше біреуден мезі болған азамат өмірге бейне бір баспана мәселесін шешу үшін келгендей күйге түседі. Қала берді орта жастан асқан жас кезінде білінбеген аурулар меңдейді. Кейбіреулер ішіп кетеді. Көбі көңілсіз өмірді түсініксіз халде түсіріп шығуға амалсыз бекінеді. Талай жерде кісілерден сені тіршілікке не байлап тұр, не үшін өмір сүресің деп сұрадым. Ең көп кездесетін бала-шағаның қамы ғой деген жауап. Енді біреулері осыны ойласам қорқып кетем, құрсынша айтпашы осы бәлені деп бірден жауып тастайды. Толстой рас айтады, ең қолайлы жас 13 пен 15-дің арасы. Не үшін өмір сүресің деген сұрақты алғаш осы жастағы балаларға қойдым, және бірінші рет жауабын бірге табуға шынымен талпынатын табанды жастарға тап болдым. Өмірге ғашық болу 3. 2012 жылғы көктемде басына қиын күн туып, Сәкен есімді туысым іздеп келді. Ол бір құжатта кеткен қателіктің құрбаны болыпты. Қылмыстық іс қозғалғанда, қағазда аты жөні жазылып, құрыққа түседі. Біздің әділ сот жүйесі оны аямасы анық еді. Кемі 6 жылға анық сотталады. Ол депрессияға түсудің алдында тұрды. Жасы 30-дан енді асқан жігіт. Алтын асықтай 3 қызы мен ақылды келіншегі бар. Өзі тұратын шағын қаланың құрметті азаматы. Ауылының мақтанышы, ұжымына абыройлы, сауатты маман. Мына көлденең қырсық оның осынша адал еңбекпен жиған абыройын жойғалы тұр. Біз бірнеше күн мән-жайды талқылап жүрдік. Ол барынша сабырлы болуға тырысты. Сонда да түнде дөңбекшіп шығатын. Кейде даусы өзгеріп, қобалжып отырғанын білдіріп қояды. Оны жұбату үшін уағыз насихат айтпадым. Себебі оның өз басына жетіп артылатын діншілдігі де бар. Әлбетте мұндай жағдайда әр адамның өзін сақтап қалу инстинкті іске қосылады. Қызметтес әріптестері өз басын аман алып қалу үшін жан таласып жатты. Бірін-бірі ұстап беру, сату, қашу, бәрі болып жатты. Айтайын дегенім ол емес еді. Мәселе адамның ішкі әлемінде жүріп жатқан психологиялық процестері. Бірде оған: Сәкен, саған тықыр таянды, ертеме кешпе, полиция сені қамайды, уақытың тығыз, бұл ақш емес, біздің соттан әділдікті сирек көресің, одан да осы бәленің қайғысына жұтылып кетпеудің амалын жасайық дедім. Не ұсынасыз? Саған Виктор Франклдың Освенцумнан қалай тірі шыққанын айтып берейін. Адвокат танысыңыз жоқ па? Бар, бірақ одан қайран болмас дедім. Ықылассыз ғана: айтыңыз деді. 2 сағат концлагердегі тозақты суреттеп шықтым. Сөз соңында: сол адам қашан өлді деп ойлайсың дедім. Білмедім, соғыстан соң 10-15 жыл жүрген шығар. Жоқ, 1997 жылы қайтты. Мен ол кезде әлі студент екем. Дегенде ол аузы ашылып отырып қалды. Кел енді жайды таразыға тартайық. Франкл фашистердің концлагеріне түсті. Сен 21 ғасырдың түрмесіне қамаласың. Освенцумда жұмысқа жарамсыз адамды отқа жағады. Нарда ұйықтайды. 9 адамға бір көрпе, жастық жоқ. Аяқ киім жастанады. Тәулігіне 200 грамм нан. Түсте бір мезгіл сылдыр сорпа. Дәрі дәрмек жоқ. Қыста қалың киім, атымен жоқ. Қылығы жақпаса полицейлер капо өлтіріп сабайды. Тырнағының астына ине тығады. Адамды атымен емес, қолындағы нөмірімен шақырады. Барлық құжаты түгел өртеледі. Дүние мүлкі атам заманда талан-тараж болған. Тұрған үйі қаласы соғыста түгел жанып кеткен. Барлық туған туысын өлтіріп, жағып жіберген. Өзі құл сияқты, айналасы тау-тау үйіліп жатқан өлік.
Өле қалса ешкім жоқтап жыламайды. Керісінше, жолдастары қуана-қуана киімін шешіп алады. Тіпті бәтеңкенің бауына дейін қалдырмайды. Бәрінен жаманы неше жылға қамалғанын болжап біле алмайтын Франкл осындай тозақтан өзін емес, талай досын аман алып шықты, дедім. Қызық екен, иә деп ұмсына түсті. Енді сенің жағдайың қалай болады, соны өлшейік. Аты жөнің сақталады, мүліктерің тұра береді, дипломың жойылмайды, жұмысыңды жалғастыра аласың. Әйел бала-шағаңа тиіспейді, ауырсаң емдейді, сабап қинамайды. Тамағың тоқ, жеке төсек жастығымен, қалың көрпе. Құқықтарың тапталса шағымдана аласың. Адвокатың артыңнан барып тұрады. Ішінде қосымша кәсіптер оқытылады. Кітап оқып біліміңді толықтыруға рұқсат. Жүріс-тұрысың жақсы болса, мерзіміңнен бұрын амнистияға ілігуге болады. Қамаудан қашан босайтыныңды шамалап біліп отырасың. Бастысы мақсат мұратыңнан көз жазып қалмасаң болды. Барлық қиындықты қиратып өте шығасың. Өмірге не үшін келіппін? Франкл не дейді? Франкл, біз өмірге айналадағы жұртты қуанту үшін ғана келдік. Қасыңдағы адамның түріне, жынысына, мәртебесіне, діни сеніміне, әлеуетіне қарамастан шаттық сыйлау үшін туылғанбыз дейді. Осы тараптан қарасақ, түрменің ішіне, сыртыне бәрібір емес пе? Сен бостандықта жүргенде де ұлы мәнге жақындау үшін айналаңа жақсылық жасап, елге қуаныш сыйлауың керек болады. Бірақ біз бостандықта жүргенде балашаға қамы үшін деп, адамшылықтан аттап кетуге дайын тұрамыз. Атақ пен қызметке таласқанда қасақана қиянат жасаймыз. Қиянат мәнді жоятын бірінші фактор. Өмірден мән кеткен соң үлкен апаттың болмай қоймасы анық. Керісінше түрмеде мәнге ұмтылуға шанс көп. Оның үстіне ол жақта да сен сияқты қосақ арасында кетіп қалған бейкүнә жанның көптігіне күмән жоқ. Тіпті саған қызығып отырмын, дедім қалжың араластырып. Ол алғаш рет жымиып күлді. Әрі қарай бұл тақырып тереңдеген үстіне тереңдей берді. Ол шындап ширыға бастады. Бәлкім сотталмай қалармын деген бос дәмеден арылды. Адвокат досым оны алып қалу үшін бар өнерін салды. Кінәсіз екенін дәлелдейтін бір құшақ құжатта жинады. Бір күні, Сәкен, сенен Франкл шықпайтын сияқты деді. Неге, деді Сәкен селк кете қалып. Себебі мен істі сындыратын сияқтымын. Сені соттауға еш негіз жоқ. Бәрін былықтырған басшыларың ұсталу керек. Егер сені алып шықсам, логотерапиямен айналыса алмайсың, деп әзілдеді. Қабай, өзімді дайындап, Франкл сезініп жүредім, жоспарымды бұзатын болдыңыз, дегенде күлмеген адам қалмады. Оның қайғыны жеңгенін сол сәтте анық байқадым. Қиындыққа келсең кел деп нық отырды. Мен бәрібір күштінің арты диірмен тартатынын білдім. Ойым дәл келді. Адвокат арамтер боп қала берді. Көп ұзамай оны алып кетті. Бір кездері дастархандас болған, бірге жүрген жора жолдастары оны тезірек ұстап беруге барын салды. Жыламаған адам қалмады. Бір жыл тексеруде жатты. 2013 жылдың ақпанында үкім оқылатын күні сотына бардым. Кісенмен жетектелген 3 жігітті залға әкеп қамады. Мен де қарап тұрдым. Соттың оған тура қарауға жүзі шыдамады. Керісінше сот Сәкенді емес, Сәкен оны соттап жатқандай әсер қалдырды. Себебі сотта Сәкеннің жазықсыз сотталып жатқанын жақсы біліп тұрды. Сот әйел басын көтермеген күйі үкімді асығыс оқып шықты да. Сәкен, қарағым, ренжіме. Саған бұдан төмен бере алмаймын. Біздің жұмысты білесің ғой, азаматсың, мені де түсін, деді жалынышты халде. Иә, уайымдамаңыз апай. Бәрін байқап сезіп отырмын. Сізге ренжитін жөнім жоқ, деді. Ой, айналайын, түсінгеніңе рахмет. Тезірек босанып шығуға тырыс, мақұл ма? Иә, әлбетте, ол жағына қам жемеңіз, деді Сәкен, еңсесін түсірмеген күйде. Сол кезде байқағаным, сот Сәкенді соттағанмен, соттың ішкі дүниесінде оның өзін ары соттап жатты. Ақталуға сылтау таппай далбасалап Сәкенді жұбатқан болды. Ал біздің жігіт жігерін мұқалтпады. Бұрынғыдай үрейі де жоқ, себебі ары таза, өмірден мағына алып, ұлы мәнге жақындауды меңгеріп алған. Осы жерде бір нәрсені аңғардым. Алғашқыда Сәкеннің арман мұраты шаблондардан шықпайтын стандартты болатын. Бала-шағаның жанында болу, жұмыста абыройлы жүру, әйелімен тату-тәтті ғұмыр кешу дегендей. Тосыннан келген апат оның өмірлік мұратын жаншып жібергендей болды. Көкірегіндегі мақсат мұраты өзгере алмай, алдында күтіп тұрған түрменің бөлмесімен бірге алмай тоқырап тұрды. Кейін Франклдың логотерапиясын оқып, өмірдің мәнін басқаша түсінгенде, арман мақсаты айқындалып, ұлғайып шыға келді. Енді қай жерде болса да шабыттанып өмір сүруге дайын еді. Туыстарымен қол берісіп, құшақтасуға рұқсат, деді сот. Кезек-кезек қоштасып жаттық.
Ал аман бол сәке, 8 жылдан соң көріскенше деп алақанымды сарт еткізді. Нұрланып кетіпсің ғой, мән таптың ба, дедім әзілдеп. Иә, кеше душқа түсіп алғанмын, деді күліп. Сәкенмен солай қоштастым. Сосын оларды алып кетті. 2013 жылдың жазында ораза айтпен құттықтап телефон соқты. Дауысы өте сергек. Курортта жатқан адамдай қалжыңдап күлдірді. Логотерапия қалай болып жатыр, дедім. Керемет, қасымдағы жігіттердің миына операция жасап шықтым. Бәрін өмірге құштар етіп жатырмын, риза. Мұнда кітап оқимын деген адамға басшылық оң көзбен қарайды. Тегін үйрететін кәсіптерін түгел үйреніп алуға жігіттерді үгіттеп көндірдім. Сабақтан қалмаймыз. Кеше апайымыз, сендер өзі сотталған адамсыңдар ма, әлде студентсіңдер ме, деп таң қалды. Мұнда бір жігіт мектеп бітірмеген екен. Ой, жақсы болды, сені Құдай кезіктірді, сенің арқаңда аттестат алып шығатын болдым, деп тура бір диплом алатын адамдай қуанып жүр. Ұлы мәнге ұмтылу тоқтаусыз жүріп жатыр. Құда да риза, құдағи да риза, деді. Содан кейін жарты жыл тым-тырыс жоғалды. 2014 жылдың қаңтарында шетелге оқуға аттанғалы жатқанмын. Телефон шыр етті, даусынан бірден таныдым. Шаттыққа толы дауыс, сол күйі өзгермеген. Саңқылдап тұр, жағдай сұрасқан соң. Ал айта бер бұйымтайыңды, дедім. Кітап керек, қандай, дедім. Ол сатырлатып біраз кітаптың тізімін берді. Көбі логотерапияға қатысты. Ішінде ағылшынша сөздікте жүр. Сөздіктің не керегі бар, дедім. Не керегі бар несі? Шыққанша тіл үйреніп шығамыз. Оған дейін ағылшынға сұраныс өсіп те қалар. Үйде жүргенде шет тілін біраз оқытып жібергенмін. Басқа не жаңалық? Жаңалық сол. Кеше түрме басшысы шақырды. Сәкен, сені басқа жаққа ауыстыруға нұсқау келген. Барымды салып алып қалдым. Себебі сен кетсең мына жерде діншілдер күшейеді. Бұрын бәрі мұнда түскен соң жаппай дінге ұрынатын. Алақандай аулада 40 қауым боп отырғаны, бір-бірімен қырқысып, шетінен фанат. Байқаймын, сенің сөзің басқа сияқты. Саған ұйғаны оқуға ден қояды. Кімнің кім екенін біз де білеміз. Қысқасы дос болайық, деді. Түрменің бастығы риза. Оны да шаттыққа бөліп, ұлы мәнге бір табан жақындай түстім, деді. Лондонға кетерден бір күн бұрын почтаға барып тапқан кітаптарды салдым. Ақпан айында келіншегіме хабарласып, рахмет, бәрін алдым деп алғыс айтыпты. Өмірге ғашық болу 4. 20 ғасырдың басында Европада Зигмунд Фрейд бастаған психологтар адам жанына қатысты жаңалықтар ашып, әлемді шулатып жатқан кезі болатын. Бізді қандай фактор өмірге ынтық етеді деген сұрақ қызу талқыланып жатты. Фрейд адамды өмірге нәпсі құмарлығы ынтық етеді. Адам үшін мән төсек қатынасы деп тұжырымдады. Келесі бір психолог Альфред Адлер, билік, мансап, соған жетуге деген арман адамды алға сүйреп отырады, деді. Осылай екі жақ тартысып жатқанда ортадан Виктор Франкл шығады. Ол, бұл екі пікірдің де жаны бар, бірақ адамның мүмкіндігі шектеліп, осы екі құмарлыққа апаратын жол жапылып қалса да, адам өлімнен қашып, өмірге ұмтыла береді емес пе? Ол ұлы мәнге деген құмарлық, өмірден мән іздеген жан тіршіліктен кеткісі келмейді, деді. Франклдың өмірін ерекше оқиғаға толтырып, өзін ғажайып адамға айналдырғанда мәнге талпынысы еді. Дәрігер болып жүргенде мынадай сезімнің соңына түседі. Ақша табу үшін байларға ақылы қызмет көрсетті. Түстен кейін кедейлерге тегін қарасты. Емдегені үшін ақы алмады. Кедейлер риза болып, алғысты жаңбырша жаудыратын. Олардан алғыс алған сайын бақытқа бөленді. Кеудем шаттыққа толып, бұлт үстінде қалқып жүргендей күйде болдым, дейді өзі. Әрине, қалталы пациенттер де алғыс айтуды ұмытпады. Бірақ олар ақы төлегендіктен жан дүниесін балқытарлық ләззат күй кеше алмайды. Клиникасының ақшаға тәуелді екенін біле тұра, жұрттан алғыс есту үшін жарты күн ақысыз қызмет көрсете берді. Жағдайы жоқ мұқтажға қарасқан сайын өмірге құштарлығы артты. Осылайша Франкл жанға толыссыз шабыт сыйлайтын шаттықты кеудесінен шығарып алмау үшін барлық адам ұрпағына риясыз қызмет ету керегін түсінді. Осы жаңалықтың негізінде депрессия мен суицидке соғыс ашты. 1924 жылы Социалистиш Әлметтешігі Өстағай мектебінің президенті болып сайланады. Бұл қызметте отырып, студенттерді өмірге ғашық етумен армансыз айналысты. Онысы жемісті де болды. Басшылық еткен 10 жылда Венадағы студенттер арасында бірде-бір суицид фактісі тіркелмеген. Сонымен өмірдің мәні не? Бізді тіршілікке ғашық етіп, ажалмен айқасуға батылдық беретін қандай күш? Деген сұраққа Франкл, өмірдің мәні өзгелерге қуаныш сыйлау, мүмкіндігінше айналадағы жандардың көңіл күйін шаттыққа толтыру, адамға риясыз қызмет ету арқылы өзіңді де, оларды да қуанышқа бөлейсің, дейді. Енді Венаны қоя тұрып, Алматыға оралайық. 2013 жылы көлігіммен қалаға келе жаттым.
Жолда 45 шамасындағы бір әйел қол көтерді. Тоқтадым. Сейфуллин мен Гогольдің қиылысына барам. Апарасың ба деді. Отырыңыз дедім. Жайғасты. Қаладағы бір мектепте ұстаз екен. Жұмысы жайлы әңгіме өрбітті. Мен де сөзге араласып, кейде қолдап, кейде уәж айтып отырдым. Біз Гоголь көшесіне жақындай бастағанда, апай кенет мазасыздана бастады. Қалтасынан ақшасын шығаруға ыңғайланып тыпырлап жатты. Не үшін мазасызданғанын бірден білдім. Бағасына келіспей отырғызып алған едім. Қанша сұрар екен деп қиналып отырғанын сездім. Мектепке тура баратын автобус жоқ. Бір көліктен бір көлікке ауысып әрең жетесің. Жалақының жартысы жолға кетеді, деп шағымданып жатты. Әнеміне дегенше Гогольді қиып тоқтадым. 250 теңге төлесем бола ма? Деді бүгежектеп. Мен жоқ, болмайды дедім. Ол одан сайын қиналып. Бары осы болып тұр. Әлі түстенуім керек. Қайтарға да ақша қалдыруым қажет. Бұдан артық бере алмаймын. Сіз қызықсыз. Өзіңіз мектепте мұғалімсіз. Алатын жалақыңыз белгілі. Күн сайын пересадка мен мектепке зорға жетесіз. Біздің балашағамызды тәрбиелеймін деп, күні бойы миыңыз ашып, үйге әрең ораласыз. Сіз 250 емес, 200 теңге төлеуіңіз керек дедім. Ол 3-4 секунд түсінбей аузы ашылып отырып қалды. Қағыс естідім бе дегендей. Неше дедіңіз? Деді кекештене. 200 теңге, 50 теңге кем бересіз. Менің ғой жеке көлігім бар. Құры босқа кетіп барам. Сіз Құдайдың құтты күні мектепке қатынайсыз. Сізге ақшаны үнемдеу керек. Солай емес пе дедім. Шын айтасыз ба? Мынау қызық болды ғой, деп қуанып кетті. Сосын мені жер көкке сыйғызбай мақтай жөнелді. Елдің бәрі осылай ойласа ғой деп қояды арасында. Самбырлап сөйлеп отырып 200 теңге ұсынды. Ақшасын алмастан, сізге бір сұрағым бар дедім. Сұраңыз, осы 50 теңгеге не сатып алуға болады? Қазір ештеңе де келмейді ау. Дұрыс айтасыз, ештеңе келмейді. Бірақ сол 50 теңге адамның көңіл күйін көтереді. Солай емес пе? Дегенімде әлгі мұғалім салқылдап күліп жіберді. Ой Аллай, рас айтасың. Қарап тұрсам 50 теңге үнемдеппін. 1 миллион ұтқан адамдай қуанып кеткенімді қарашы. Онда тағы шаттана түсіңіз. Мүлде ақы алмаймын. 200 теңге де сізде қалсын. Қалайша? Деді ыңғайсызданып. Солай апай, мен сізді жай қуанту үшін алып келдім. Менің осылай зерттеу жасайтын әдетім бар еді, дедім. Ой, сосын алғыстың 99 түрі ағылдай кеп. Кейде ұятсыз таксистер мұның асығыстығын пайдаланып, 700 теңгеге дейін сұрайтындарын айтып өтті. Ақырында 15 минут алғыс айтқан мұғалімді көліктен әрең түсірдім. Қысқасы, Франкл осындай болмашы шаттықтан өмірдің мәні ашылатынын анық байқаған. Таяуда бөлмеде кітап ақтарып отырғанда, үйдің ту сыртына жеңіл көлік келіп, балшыққа батты да қалды. Далада жаңбыр шелектеп құйып тұр. Өзі шыға алар ма екен деп 3 минуттай күттім. Шопыры бажынатып газды басып жатыр. Болмады. Машина балшыққа батқан үстіне батып жатты. Осы кезде қарсыда отырған үлкен ұлға қарадым. Ол да менің қас-қабағымды аңдып отыр екен. Кеттік дедім. Киініп далаға шықтық. Ауылды білмейтін бөтен машина екені көрініп тұр. Жүгіріп барып есігін аштым да. Жігіт, сен тікке жүрме. Оңға алсаң шөпке шығасың. 100 метр жүрсең асфальт жол жатыр дедім. Ол түсіндім деді. Ал кеттік, бас газды дедім. Ол енді ақылмен қимылдай бастады. Бізде көлікті солқылдата итеріп, шайқап тұрып, 2-3 минуттан соң шұқырдан шығарып алдық. Жеңіл Мазда лып етіп шөпке ілінді. Содан зулағаннан зулап отырып, асфальтқа бірақ шықты. Тас жолға шыға сала көлігінен түсті де. Рахмет жігіттер, ризамын деп айғайлады. Жолың болсын деп біз кейін қайттық. Үйге кірсек үсті басымызға машинаның дөңгелегі балшық шашып тастапты. Өзгенің қуанышынан шаттанып тұрған көңіл шіркін. Оны елеген жоқ. Дереу киім ауыстырдық. Кітапқа қайта отырдым, бірақ ой қайта жинақталмады. Алғыс естіп шаттыққа қанбай қалған жанның тағы рахат бар ма деп қуаныш тілеп тұрғандай, жүрегім дүрсілдеп соғып тұрды. Ішімнен тағы біреудің машинасы тығылып қалса жақсы болар еді. Мына сәтті тағы бастан кешетін деп дәметіп біраз отырдым. Тым-тырыс. Түн ауғанда ғана бүгін өмір сүрдік деп ойладым. Осындай сәтте адамды шаттық сезімінің билеп төстеп алатыны сонша, ұйқы қашып қарның ашқанын ұмытып кетесің. Әттең, тіршілікте осындай мәнге жалғанып, одан қуат алатын сәттер өте сирек. Неге балшыққа батқан машина жайлы оқиғаны еске алды деп ойлайсыз? Өмірде ауыз толтырып айтар басқа да жақсылық бар ғой. Бірақ болмашыда осы оқиғаның ерекшелігі мынада. Әдетте біреуге жақсылық жасаған соң, одан қайырым күтіп, жылы сөз дәметіп тұратын жаман әдетіміз бар. Ол адамда сенің алдыңда өзің қарыздар сезініп қысылып жүреді. Осы бодау дәмететін ой мен сезім,
ұлы мәннен алатын шаттықты су сепкендей басып тастайды. Алғыс дәметіп жүру өмір сүруге кәдімгідей кедергі. Балшыққа батқан Мазданың иесі бөтен адам. Қараңғыда түрін көрген жоқпыз. Атын сірәді сұрамадық. Бар болғаны алыстан айғайлап алғыс айтты. Соның өзі бізді қуанышқа көміп тастады. Оны ешқашанда кездестірмеппін. Көрсем де танымаймын. Одан жақсылық дәметпейсің. Ол да саған қарыздар болып қысылып жүрмейді. Қысқасы өмірден жалықпайсың. Мен тағы Франкл туралы ойлап жаттым. Ол соңғы 70 жылда рейтингі түспеген жалғыз психоаналитик. Осыдан 5 жыл бұрын ақш конгресінің кітапханасы өміріңді өзгертуге септігі тиген 10 кітапты атаңыз деген сауалнама жүргізді. Франклдың кітаптары сол ондықтың ортасында ойып орын алды. Себебі айтпаса да түсінікті. Өмірдің мәнін өте қарапайым етіп түсіндірген. Өмірдің мәнін сезіну үшін ақысыз қызмет етіп, шын жүректен шығатын, алғыс еститін сәтіңді аңдып отырсаң жетіп жатыр. Өмірге ғашық болу 5. Әдетте логотерапия туралы айтқанда тарихтан мысал келтіріп, мағынасын ашықтау үшін барынша ғылыммен әшекейлеп жатамыз. Бірақ кейде ондай күрделі әдіс кедергі келтіреді. Терминмен шимайлап берсең, қарапайым адам шатасып кетеді. Сосын логотерапия бізге қатысы жоқ. Ерекше қасиет дарыған адам ғана айналысатын эзотерикалық ілімнің бір түрі деп қабылдайды. Әсілінде бұл Құдай деп аталатын тылсым күшті, қуаныш пен шаттық халінде отырып, бір сәт болса да сезініп қалуға көмектесетін ілім ғой. Ойымыз жүйелі шығу үшін логотерапияның басты кредосын еске түсіріп көрейік. Өмірдің мәні неде? Өмірге құштар қылатын не нәрсе? Тіршілікте қызығы сарқылмас тұрақты құмарлық бар ма? Деген сұраққа ғұламалар былай жауап береді. Кез келген адамның дініне, ұлтына, жынысына, қызметіне, бай кедейлігіне қарамастан, керегіне жарауға тырыс, ақысыз қызмет етіп, оны қуанышқа бөлеуге ұмтыл. Сен өмірге біреуге шаттық сыйлау үшін ғана келдің. Мойныңда одан басқа міндет жоқ. Енді шын өмірге оралайық. Тап қазір Қазақстанда Торғын Қалиәлова есімді 30-ға толмаған жас келіншектің тағдыры сын сағатта тұр. Анасынан тұқым қуалап жеткен аты жаман ауру оны ажалға ұстап бермекші. Анасы қайтқанда үлкендер оның диагнозын 10 жасар Торғыннан және 13 жасар әпкесінен жасырып айтпаған. Соның кесірінен ауруынан бейхабар әпкесі биыл бақи болыпты. Енді бұл дерт Торғынға ауыз салмақшы. Торғынға өлуге болмайды. Себебі бір шаңырақтың шырағын жағып отыр. Бір азаматтың жары, бір қыздың анасы. Торғынның тағдыры бірнеше адамның өміріне кері әсер еткелі тұр. Міне осы орайда мен тағы бір ғибаратты құбылысқа тап болдым. Торғынның тағдыры үшін жүріп жатқан күрес, біз үшін де сынақ һәм сабақ. Торғынның басындағы ауыр жағдайды Фейсбуктан оқыдым. Емі жоқ дертке шалдығып, көмек сұраған адамды талай көріп жүрміз. Көбінің диагнозына қарап, ешқандай мүмкіндігі жоғын білесің. Қолдан келер қайраны жоқ. Тіпті миллиондаған ақшада ол кеселдің алдында шарасыз болып шығады. Бірақ сонда да жәрдемдесе беретін ақ жүрек жандар табылып жатады. Бұған дейін бір орыс апайдың ауру баласы жайлы постты бөліскенімде Ғалия Қамбарбекова деген танысым ауру баланың анасына хабарласып, дереу қол ұшын созған еді. Бұл жолы Торғынның өмірбаянын асықпай оқып шықтым. Қазуде оқыдым дегеніне қарап Айбектен: "Торғын Қалиәлова деген қызды танисың ба? Сендермен қатар оқыпты" дедім. Айбек суретіне қарады да: "Торғын ғой, танығанда қандай, оған не болды?" деді. Жазбаны дауыстап оқи бастадым. Оқып болған соң Айбек оның студент кезін еске алып: "Торғын курстағы қазақи тәрбиені мейлінше бойына сіңірген ибалы қыз. Тіпті бұрымын да кеспеген. Сабағын жақсы оқыды. Үлкеннің жолын кесу, бөтеннің ісіне араласу дегенді білмейді. Ұстаздарда ерекше жақсы көретін, өмірдегі мақсатын айқындап алған күрескер қыз. Сондықтан мына жерде жазылған ақпараттар рас. Шынымен де қиындыққа тап болғанға ұқсайды. Мен білетін Торғын біреуден жайдан жай ақша сұрамайды. Кез келген кедергіні жігер талабымен жеңіп үйренген қыз. Соған қарағанда бұл бір ерекше оқиға болып тұр ғой. Қалай ойлайсыз, жазылып кетуге мүмкіндік бар ма?" деді. Мен: "Білмедім, не де болса бөлісіп посты таратайық. Кім біледі, бәлкім жазылып кетер" дедім де жазбаны бөлістім. Арада апта өтпей Торғынның сүйінші сұраған тағы бір посты жарияланды. Қаржы тауып шындап кіріссе, ақшта бұл ауруды тоқтата алатын емхана бар болып шықты. Жазбаны тынымсыз бөліскен кісілердің де еңбегі далаға кетпепті. Аз уақытта 100 мыңнан аса қаржы құйылған. Дегенмен емделуге бұл қаржының жетпейтіні көрініп тұр. Сосын қаржы аударудағы кедергілерді өзімше зерттедім. Әдетте мұндай жәрдем сұраған жазбаларды оқығанда мидың бір қыртысында бұған көп қаражат керек.
Бала шағаны зорға асырап, бір айлыққа қарап отырған бізден не қайыр? Ақшасын шашып жүрген байларға айту керек қой мұндайды. Деген ой жылт ете қалады. Шынымен де солай. Жарымаған жалақымен қарызданып, қауғаланып зорға келе жатқан біздер мол қаржы талап ететін ауруды тоқтата аламыз деп сенбейміз. Санамыздың бір түкпірінен мұны тек қана байлар ғана шеше алады деген күшті сигнал бәрін басып тастайды. Ойланып қарасаң, проблеманы жария етіп жазудағы мақсат көптің көмегіне сүйену. Бай адамның назарына іліккенше таратыңдар деген ниет жоқ. Ал көп ешқашан бай болмайды. Олар шымшымдап қана тамызады. Кешке бір жиында бірнеше жігітке эксперимент жасадым. Оларды адамшылдық турасынан көп көрім әңгіме айтып, өз ортасында сөз ұстап жүрген ақылды азаматтар. Логотерапия жайлы бір әу дейтін потенциалы бар. Бәрі жиналып отырғанда: жігіттер, торғынға не көмек көрсете аламыз дедім. Біздің қолдан не келеді деді олар. Мен де солай ойлаймын, қолдан ештеңе келмейді. Бірақ мәселеге басқа қырынан келейік. Біз ауызбен орақ оруды меңгеріп алдық. Риясыз көмек жасау өмірдің мәні деп әңгіме соққанда тыңдаған жұрт аузын ашып, көзін жұмады. Қазір бәрімізде біз миллионер емеспіз ғой деп ойлап отырмыз. Онда өмірдің мәнін миллионер болып алған соң іздейік. Ұлы мәнге баратын жол ақшамен ашылады деген түйін шығады. Егер бұл көзқарас қате десек, қолдан келгенді батыл іске асырайық. Не ұсынасыз деді біреуі. Меніңше мол қаржы аударып ерлік жасап қажеті жоқ. Карточкасына 1000 теңге аударсақ жетеді. 5000 аударайық дегенмен ешкім жасамайды. Ауыр тиетіні рас. Бұл жерде мидағы менің 1000 теңгеме қарап қаппа деген оңбаған вирусты жою керек. Бар бәле осы оңбаған ойдан басталады. Миллиондаған қазақ әрі кетсе 1000 теңге аудар алам. Ол не болады деп аудармай отыр. Ертең принципті түрде банкоматқа барамыз да, кемі 1000 теңгеден аударамыз. Одан артық салам дейтіндер болса қарсылық жоқ. Бірақ 1000 теңге салдық деп жариялаймыз. Сонда торғынның ауруымен емес, өзіміздің адамшылығымызда байыта түсуге кедергі боп тұрған санадағы вируспен күрескен боп шығамыз. Келісесіңдер ме? Дедім. Әлгінде ғана тұнжырап отырған басы бүтін, қалтасы тесік жігіттер жадырап сала берді. Арамызда Хаят есімді өзбек жігіті бар еді. Бір күн бұрын көктайғақта көлігімен ұшып кетіп, мәшінесін қиратып алып, мазасы болмай отырған. Ұсыныс оған да майдай жақты. Оу, Санжар ака, мен де қатыссам бола ма? 1000 теңге аударам, бірақ банкоматқа баруға уақытым жоқ. Өзіңіз сала салыңыз деді де 1000 теңге суырып берді. Қайырлы ұсынысты өзбектің бірінші боп іліп түскені ұлттас жігіттердің намысына тиіп кетті. Мен 2000 аударам деді ұзын тұра біреуі. Оның қасында отырған бойдағым. Мен бойдақпын, 4000 аударам деді. Осылайша әп-сәтте санадағы сең бұзылды да кетті. Бұл хабарды естіген басқа жігіттер жамырап, жан-жақтан үн қоса бастады. Меже бірдей, 1000 теңге салсаң жетіп жатыр. Маған торғынның өз өмірі үшін күрескені қатты ұнады. Өмірге құштар қыз екен. Ол жайында толыққанды мәлімет алғыңыз келсе, Facebook желісіндегі торғынның парақшасына кіріп танысуға болады. Аман қалу мүмкіндігі 50-50, не шік, не бүк болады. Бір адамның өміріне бірнеше адамның тағдыры байланып тұр. Өз басым торғын түскен ақшадан қуат алып, қаржының көлеміне қарап қуанады дегенге сенбес едім. Қайғысына ортақтасып, жанашырлық танытқан ел жұрттың іс-әрекетіне қуанатыны түсінікті жайт. Ажал келсе ешкім құтылып кете алмайды. Бірақ сол өлімнің өзін көтеріңкі көңіл күймен күйзелмей қарсы алатын адамдар болады. Торғынның есеп-шотына 1000 теңге аудару арқылы ауруынан бұрын жанына шаттық сыйлауға болады. Ал қаржы жинап, ем-дом жасатып, ажалмен айқасқа түсу екінші кезектегі мәселе. Әзірге біз үшін психологиядағы кедергіні жоюдың өзі үлкен күш болып тұр. Банкке бара жатқанда ішінен бір зұлым дауыс: осындай ақ қар көк мұзда алтын уақытыңды құртып, сонша жерден сүйретіліп келгендегі салатының 1000 теңге ме? Ақыры жомарт екенсің, 100 000-дап салмайсың ба? Одан да үйіңе қайт деп еңсеңді басып тұрады. Ішіңдегі бұл кесір дауысқа батыл түрде: басты қатырма, мен сияқты миллион қазақ бір айда 1000 теңгеден аударса, миллион теңге жиналады. 3 ай қатарынан аударсақ 3 миллион теңге құралады. Бұл жерге торғынның жанына шаттық сыйлау үшін ғана келдім. Ол қуанышқа бөленгенде өзімді бақытты сезінем. Өмірдің мәні деген міне осы деп аузына құм құю керек. Логотерапияның қарапайым практикасы осындай. Көңілдің бір қараңғы қуысынан шығып тұрған залым дауыс миллиондаған қазақтың көмекке мұқтаж жанның өмір сүру үшін күресуіне кедергі. Меніңше мидағы осындай ұсақ-түйек ойдың отын өшіруді меңгерген қауым ғана ынтымақпен ұйысып, өркениетті халық болып, мағыналы өмір сүре алатын сияқты көрінеді.
Өмірге ғашық болу 6. 3 жыл бұрын наурыз айының басында қалаға бара жаттым. Ұзын ағаштан шыға бергенде егде әйел қол көтерді. Тоқтап ала кеттім. Қазақ емес. Орысша сөйлегені болмаса орыс та емес. Түріне қарап еврей болу керек деп ойладым. Көзі ашық, мәдениетті адам екені көрініп тұр. Сыпайы амандасып жайғасқан соң әңгіме тарта бастады. Бала күнімізде шешеміз наурыз басталса болды, жаңа жыл құтты болсын деп отырушы еді. Соны ел ұмытуға айналды. Жұрт 31 желтоқсанға үйреніп алды. Ақылмен ойлап қарасаң, 1 қаңтар күні не жаңаруы мүмкін, деді. Я, расында не жаңаруы мүмкін? Бәрі бәз қалпында. 22 наурыздай күнмен түн теңеліп, жаңа уақыттың сынағы басталса бір жөн дедім. Әлі есімде, әжеміз бәйшешекті қар астынан теріп әкеп, міне жаңа жыл басталды деп қуана көрсететін. Қаңтарда шыршаны қанша айналсақ та, маған жаңа жылдың жаршысы бәйшешек сияқты көрінеді, деді. Маған оның сөздері жағып кетті. Осылайша әңгімеміз жарасып сала берді. Мен де наурыз жайлы білгенімді айтқан болдым. Біраздан соң кім болып істейсіз, дедім. Фортепианодан сабақ беремін. Жақсы ғой? Әрине, өзіме ұнайды. Зейнетке баяғыда шыққам, жұмыстан жібермейді. Өнер мектебінде адам жетіспейді, амал жоқ, келістім. Қызыңыз болса үйірмеге беріңіз. Телефоныңызды алайын, әйел бала-шағаммен ақылдасып, бір хабарын берейін. Жақсы, күтемін, деді. Есімі Ольга екен. Ол орта жолда түсіп қалды. Ертесіне отбасыма оралған соң, үйірме туралы айттым. 10 жасар қызым қуана келісті. Ертеңіне Ольга апайдың өнер мектебін оп-оңай тауып алдым. Мені көріп келдіңіз бе деп қуанып кетті. Музыкаға қабілетін тексеріп көрді де. Негізі фортепианоға 6 жастан аламыз, бірақ қабілетті қыз сияқты аламын, деді. Хош, сонымен аптасына 3 рет сол кісіден сабақ алатын болды. Жарты жыл өткенде Ольга апай мені шақыртып, қызыңыз маған ұнады, кеш келсе де тез үйреніп кетті, өте алғыр, болашақта қызыңызды музыкаға бір жолата бергіңіз келмей ме? Әрі қарай консерватория дегендей. Ол үшін әрине қызыңыз біраз жарысқа қатысып, лауреат атануы керек, деді. Олай болмайтын шығар. Өскенде көңілі сүйген мамандығын өзі таңдай жатар. Мен әзірге айта алмаймын. Музыка өнер деген тамаша нәрсе ғой. Мәдениеттің нағыз мәйегі, деп мені қызықтыра бастады. Я, бірақ қызымды сол лауреат атануға емес, мәдениет үйренсін деп әкелгем. Қалай сонда? Лауреат атанбаса өнер жолындағы карьерасы қалай болады? Мен сізге баланың жан дүниесін классикалық музыкамен байытып берсе деген ниетпен бергем. Карьераға құштарлық, іштарлық қоздырады. Мен өнер ортасын жақсы білем. Сахнаның арғы жағында лауреат атану үшін қандай қырсықтар болатынын талай көргем. Кіп-кішкентай бүлдіршіннің сондай ережесіз бәсекеге ерте түскенін қаламас едім. Сондықтан сізге өтініш, бұдан былай маған да, қызыма да ондай ұсыныс жасамасаңыз жақсы болар еді. Конкурсқа қатысып, жеңіп шығудың қандай әдіспен жүзеге асатыны белсенеден белгілі емес пе, дедім. Ольга апай ойланып отырды да. Жарайды, солай ақ болсын. Мен тек талантты қызға обал болмасын деп қана айтып отырмын, деді де басылып қалды. Маған сөзін өткізе алмағанына аздап өкінгендей де болып көрінді. Осыдан соң біраз уақыт мамыражай заман орнады. Үйімізде батыстың классикалық шедевр шығармалары тұрақты ойнала бастады. Расында рахат. Көз алдыңда кішкентай қызың күн санап өнер үйреніп, гүлденіп отырғаны неткен қуаныш десеңші. 2014 жылдың қара күзінде Ольга апай тағы шақыртты. Бардым. Ол Алматыда жарыс болады. 17 000 теңге төлеу керек. Қызыңыз сол конкурсқа қатысса жақсы болар еді, деді. Неге? Менің қызым қатыспаса болмай ма? Сіз ақшадан қиналып тұрсыз ба? Жоқ, ақша бар. Бірақ конкурс туралы айтпаймыз деп келісіп едік қой. Я, солай, бірақ конкурстың да пайдасы бар. Ауылдың қыздары қаланың балаларымен жарысып, психологиялық кедергіден өтеді. Үлкен ортада өзін еркін сезініп үйренеді. Ауылдық жерде жасқаншақ болып, қашанғы жүреді. Үлкен ортаны көрсін. Грамота, сыйлықтар бере ме? Әлбетте, онсыз бола ма? Кәдімгідей марапаттайды. Міне, көрдіңіз бе? Осы марапат маған ұнамайды. Себебі адам өнерді жан дүниесін жайната түсу үшін үйренеді. Ертең ол жерге түрлі ата-аналар жиналады. Әккі болғандары айналма әдістерді іске қосады. Шай-пайын ұйымдастырып, шын таланттың жолын кеседі. Соның бәрін қызым көреді, психологиялық травма алады. Осының бәрін есепке алсақ, мен үшін бұл конкурстың бір мысқалы да мағынасы жоқ. Мағынасыз затқа басымды қатырмаймын, деп кесіп айттым. Бірақ Ольга апайда сасқан жоқ. Қанша дегенмен еврейдің аты еврей, мат қоюды шебер меңгерген. Жарайды, Санжар, сіз үшін конкурстың мағынасы жоқ екен.
Сіз өзіңіз бен қызыңызды ойлап отырсыз. Ол жағынан сізді қолдаймын, тіпті қызығып отырмын сізге. Бірақ олай кете берсек, мені кім ойлайды? Сізге не боп қалды? Қалай не боп қалды? Менің де басшыларым бар. Олар менен нәтиже күтеді. Олар үшін өмірдің мәні осы. Неше жылдан бері бала оқытып жүрсің. Неге шәкірттерің конкурста орын алмайды? Деп мені қыспаққа алады. Сонда сіздің ұстанған өмір салтыңыз үшін басшылықтан сөз естуім керек пе? Осы ма мағыналы өмір? Мені қиындыққа қалдырып кететін болсаңыз, онда қандай мән табасыз? Дегенде сөзден тосылдым. Айтарға уәж таппадым. Сәлден соң: жарайды, онда қызым конкурсқа грамота үшін емес, сіздің абыройыңыз үшін қатысады. Олай болса тіптен жақсы, деді қуанып. Содан үйге келдім де қызымды дайындадым. Оған ертең жарысқа барасың. Орын алам деп емес, апайды риза қылам деп қатыс. Барыңды сал, аянып қалма, дедім. Әрине, Алматыда арнайы мектепте тәулік бойы дайындалатын профессионал балалардан асып түседі деген есектеме бізде болғаны жоқ. Бірақ провинцияның деңгейінен жоғары көрінсе, соның өзі оларға жетіп жатыр. Ертесіне барып ақшасын төледім. Ол да ақша жеудің жетілген бір түрі. Оқушы өзі барып, өзі келу керек. Үзілісте ас-ауқат, кофе-брейк атымен жоқ. Конкурс біткен соң балаларға медаль-седаль сияқты арзанқол жылтырақтарды таратып бермекші. Үндегем жоқ, білмеген адам боп кете бердім. Өзімен бірге қатысатын бір қыздың әкесі жеке көлігімен бәрін топырлатып Алматыға алып келді. Қойшы, әйтеуір не керек, сол күні кешке конкурстары ақыры бітті ғой. Ольга апайы біте салысымен маған телефон толғады. Апарған оқушыларының бас жүлдені алмаса да, биіктен көрініп топырлатып мақтау қағазы мен медальді қалай қырып алғанын асыға-аптыға айтып жатты. Бас жүлденің қалай анықталғаны онсыз да анық қой. Сөзінің соңында кешке мәдениет үйінің алдына келіп, қызыңызды алып кетіңіз, деді. Бардым. Көліктен оқушылармен топырлап түсіп жатыр. Ольга апайдың қуанышын көрсеңіз ғой. Қуанышы қойнына сыймай тұр. Шәкірттерінің жетістігін айтып, жолдың жағасында шаттана мақтанып, жарты сағат балпылдап әңгіме айтып тұрып алды. Шәкірттерінің қолында бір-бір мақтау қағазы, мойындарына сары жезден жасалған бір-бір медаль салбыратып іліп қойыпты. Қысқасы, мен мақсатыма жеттім. Ольга апайды қуанышқа бөледім. Қыспақтан құтқардым. Басшылығы оған претензия қоя алмайды. Қызым болса әу бастан жүлде мен атақтардан дәмелі болып бармағандықтан сахнаның арғы жағындағы пыш-пыш әңгімені елемеген күйі шат-шадыман күйде үйге оралды. Мен не үшін мұндай стратегияны таңдадым? Себебі Виктор Франклдың тұжырымы бойынша Тәңірі адам баласына талантты атаққа таласу үшін емес, кісіні қуанышқа бөлеу үшін ғана берген. Егер осы пікірді хош көрсек, біздің стратегия өзін ақтайды. Тағы қайталап есіңізге сала кетейік. Адам не үшін өмір сүреді? Адам өлгенше не істеп қалуға міндетті еді? Деген сұрақтарға былай деп жауап берген болатын. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні қартайып шау тартқанша адамдық борышың адам ұрпағына қуаныш пен шаттық сыйлау. Кез келген адамға жаның ашып, нәсіліне, ұлтына, түріне, дініне, тіліне, жынысына қарамастан адал қызмет етіп, еткен еңбегіңе мақтау, бодау, ақы күтпестен шаттыққа шомылып жүру өмірдің мәні болып табылмақ. Әлбетте көп адам менің бұл әрекетімді түсіне алмайды. Мені баласының бағын байлады деп те ойлайды. Бірақ логотерапияға салсақ олай емес. Бұл ілімнің теориясы бойынша Құдай берген дарынды пайдаланып, ондай мүмкіндікті іліп түсетін пысықтықты потенциалист деп атайды. Талантты адамның бойында кісі қызығатын мүмкіндік мол болады. Бірақ логотерапия сұрақты бұлай қояды. Талантты адам потенциалын пайдаланып, әрбір мүмкіндікті мүлт жібермей даңқын шығаруы керек пе? Әлде сол дарынымен елге танылмай-ақ Тәңірдің талап еткен жалғыз ғана адамшылық парызын орындауы керек пе? Меніңше ақылды адам осы парызды таңдайды. Егер біз қалайда жүлделі оралуымыз керек деген бағытты таңдағанда, жең ұшынан жалғасып жатқан шым-шытырық жемқор жүйенің құрбаны болар едік. Қызым да әділетсіз шешімдерді көріп шок болар еді. Әділетсіздік өмірге құштарлықты жоятын фактордың бірі. Сондықтан бұл бәлеге ұрынбаудың жалғыз жолы өзіңнің бағың үшін емес, өзгенің шаттығы үшін өмір сүру. Өмірге ғашық болу жеті. Желтоқсанның қақ ортасында көлікпен қалаға келе жаттым. Алтын Ордаға жете бергенде жап-жас екі бой жеткен қол көтерді. Тоқтадым да. Қайда, дедім. Есентай мол, апарасыз ба? Иә, отырыңдар. Екеуі артқы орындыққа жайғасты. Отыра сала айфондарын шығарып, шұқылай бастады. Айнадан екеуінің іс-қимылын бақылап үнсіз келемін. Кәдімгі қаланың қыздары. ВК-ға кіріп, SMS жазып, біріне бірі сурет көрсетіп мәз. Көлік болса қалың нөпір машинаның ауыр ағысында ілбіп қана жылжиды.
әдетімше құр отырмай бұларды зерттегім келді. Қыздар, студентсіңдер ме дедім. Жоқ, бітіргенбіз. Жұмыс істейсіңдер ме? Құрылыс фирмасында 1 жылда істедік. Экономика көреген соң штатты қысқартты, жұмыссыз қалдық. Нені бітірбедіңдер? Инияз. Ағылшын? Иә. Охо, менің де жақсы көретін тілім. Сізде оқып бедіңіз? Иә, жас кезімде оқыған дедім. Осылайша әңгіме жарасты да сұрасып таныса бердік. Екеуі де Алматыда туып, қалада өскен. Біраз біліскен соң олардың мүлги бастаған миларын солық кеткізіп бірінші сұрақты қойдым. Қыздар, сендерге сұрақ қойсам бола ма? Смотря қандай? Кәдімгі өмір туралы салмақты сұрақ. Қойыңыз, көрейік жауап беріп, деп екеуі де марғау кейіпте еріне тіл қатты. Мен, сендердің армандарың бар ма дедім. Арман? Қандай арман? Кәдімгі арман, мечта. Ну, конечно, бар. Армансыз адам бола ма? Ал тыңдайық арманыңды. Ой, ағай, арман көп қой айта берсе. Қайсы бірін айтамыз? Олай болса, ең маңыздысын айт. Ачо ағай, сізге бәрін айту міндетті ма не? Міндетті емес әрине. Қарап отырғанша жол қысқарсын дегенім ғой. Жарайды, арманды қоя тұрайық. Сұрақ былай болсын ендеше. Өмірлеріңде мән бар ма? Смысл? Орысша айтқанда, ради чего стоит жить? Тіршілікке құштар қылатын, қимас нәрсең бар ма? Не үшін өмір сүресің? Сұрақ қойылғанда екеуі селк кете түскендей болды. Абыржып отырып қалды. Оң жақтағысы: өмірде адамға жақсылық жасау керек, ешкімге зиян тигізбеу керек. Құдайға құлшылық қылып, намаз оқып, ораза ұстап жәннатқа баруымыз керек, деп аяқ астынан уағыз айта жөнелді. Кәдімгі қала қызының молдалар сияқты уағыз айтқаны қызық көрінді. Оның пейіштегі нығметтер туралы әңгімесін біраз тыңдап болған соң: аха, түсінікті. Сонда ради жанната живем, да? Солай ма? Смысл пейіш болды ғой. Солай шығар. Ой, даже не знаю, ағай. Бұл түсінікті қайдан алдың? Арнайы оқыдың ба? Осы кезде әңгімеге екіншісі араласты. Ол: ағай, бұл қыздың бұрынғы жігіті намазхан болған. Сол үшін ата-анасы отсталый балаға шықпайсың деп қатынасын үзіп тастады. Содан бері басы бос деді. Жарайды, солай-ақ болсын делік. Онда сен айтарсың, не үшін өмір сүретінімізді. Меніңше, семья, жақсы адамға тұрмысқа шығып, бала шағаң болса, соларды оқытып, тоқытып, дұрыстап өсіріп шығарсаң, сол шығар өмірдің мәні, деп сенімсіз ырғақпен жауап берді. Жарайды, солай болсын делік. Дайын тұрған жігіттерің бар ма? Жоқ. Жастарың 24-ке кетті ме? Иә. Сонда өмірлеріңде еш мән қалмады ма? Ой, білмеймін, ағай. Жігіт жоқ болса не істейміз? Кстати, ағай, сіз журналистсіз бе? Сондай наводящий сұрақтар қойып, адамды ойландырып қоясыз. Кімсіз өзі? Мен әшейін Виктор Франклдың логотерапия ғылымымен өзімше айналысам. Түрлі жағдайда кездескен адам, зерттеу объектім. Ол не ғылым? Нені зерттейді? Деп екі қыз қызыға бастады. Біз қаланың қалың пробкасында келе жатқандықтан. Уақыт мол еді. Асықпай логотерапия жайлы айттым. Олар құмарта тыңдады. Әңгіме қызғанды. Айтпақшы, логотерапияда сендер жайлы айтылады, деп онсыз да қызып тұрған әңгімеге май құя түстім. Біздер жайлы, қыздар жайлы ма сонда? Деп екеуі де ентелей түсті. Иә, қыздар жайлы. Не депті? Сендер жаңа жігіт жоқ дедіңдер. Жігіт болмағасын семья жоқ. Семья болмаған соң смысл жоқ. Солай ғой? Иә, жоғына жоқ қой енді. Кездеспесе өлеміз бе? Сендер жігітті қызға тұрақсыз деп айыптайсыңдар, солай ғой? Иә, ол рас, талай жігітті көрдік. Олар қыздарды как перчатки меняют. Охо, міне, маған да керегі осы сөз. Логотерапияда махаббаттың мәні бөлімінде осы мәселеге тоқталады. Дегенде ерекше акцентпен нығыздап айттым. Оларда өздеріне қатысты маңызды әңгіме бастағанын сезгендей көздері тіріліп шыға келді. Я, не дейді ол жерде? Деп екі қыз айфонды өшірді де, әңгімеге шындап ден қойды. Осылайша сұхбаттың ең қызған, қайнаған жеріне келіп жеттік. Сендер нағыз махаббатты аңсап, романтика іздеп тұратын жасқа келдіңдер. Адал махаббат міндетті түрде жауапкершілікті талап етеді. Сүйген жігіт ғашығының алдында тонна міндет арқалайды. Бірақ жігіт атаулының бәрі оны қаламайды. Мейлінше жауапкершілік арқалаудан қашады. Солай ғой? Я, ағай, солай, көбі қашады. Тиіп қашып жүргенді жақсы көреді, деп мені мақұлдай түсті. Қашқандықтан да олар біртуар бойжеткенде емес, қуыршақ сияқты сұрауы жоқ топырлаған типтерді таңдайды. Көңіл көтергісі келген сері жігіт, дараланып тұратын ақылды қызға емес, бір-біріне ұқсас типті жеңілдерге ауыз салады. Қалай сонда? Солай. Олардың ең жақсы көретін типін Франкл хористика деп атаған, яғни хор айтатын қыздар. Олар сахнаға жүздеп шығып, бірдей киініп, бір өлеңді бірдей толқында шырқап тұрады. Егер олардың біреуін саптан қуып жіберсең, өлеңнің сапасы нашарламайды. Тіпті қуылған жалғыздың бар жоғы білінбейді. Кез келгенін қуып жіберіп,
орнына басқасын қойсаң да ештеңе өзгермейді. Өмірде тура солай. Талғамы тоқыраған қыздар хор айтатын әртіс сияқты бір-біріне ұқсауға тырысады. Бір-бірінен аумайтын инкубатор қыздармен қыдырғанда сері жігіт жауапкершілік арқаламайды. Ішінен бұл сияқты қыз толып жатыр, ертең-ақ басқасын тауып аламын деп уайымсыз пайдаланады. Сондықтан ондай жігіттің талғамы жоқ, жеңілтек қызбен ұзақ романс құруы екі талай. Әдетте ер адам қайталанбас қасиеті бар ерекше қызға ғашық болады. Олардың алдында ғана жауапкершілік арқалайды. Бала кезде сендер де ешкімге ұқсамас ерекше болдыңдар. Киім киістерің де, тамаққа талғамдарың да, сабаққа құмарлықтарың да саусақтың ізіндей қайталанбас құбылыс еді. Өсе келе болмысыңды басқадан даралап тұратын, өзіңе тән талант пен қасиетіңді қасақана күштеп жойдыңдар. 9 сыныптан соң ақ жаппай жыртқыш болуды модаға айналдырдыңдар. Мұғалімнің бетінен алып сөйлеуді мәртебе санадыңдар. Өнер біліммен дараланып, басқадан озып шығуды масқара санап, жақсы оқитын ақылды қыз көрсеңдер, соған жан жақтан қысым жасадыңдар. Онымен қоймай басқаны да өзіңе аумас хористика жасауға тырыстыңдар. Мектеп бітіре бастағанда да мамандықты өздерің емес, ата-анаң таңдап берді. Қазір ағылшын әлемді жаулап тұр. Сол тілді білсең аштан өлмейсің деп Иниязға қинап тапсыртты ма, дедім. Екеуі жамырай қоштады. Иә, рас айтасыз. Дәл солай. Мен кішкентайымда биге бейім болдым. Мамам, қызым далбасалама, ағылшын оқисың деп Иниязға әкеп тықты. Не болды енді? Ағылшыны advanced, professional деңгейде меңгердіңдер ме? Не әрі емес, не бері емес күйде қалған шығар. Иә, жаргон мен кино көруден аспадық. Универде әркімге бір прикол ұстап жүрдік те қойдық, деп шынайы сөйлей бастады. Енді мына қызыққа қараңдар. Мысалы, мен өзіме адал жар болатын, ерекше қыз іздеп жүрген бойдақпын делік. Сендермен танысып отау құру жайлы жоспар құруым мүмкін бе? Меніңше мүмкін емес. Себебі екеуің де бірдейсіңдер. Талғамдарың да айнымайды. Екеуіңде де iPhone, прическаларың ұқсас, киімдерің егіздің киімі сияқты, музыкалық талғамдарың бірдей. Бұлайша айтқанда сендер сияқты қыздар қалада толып жатыр. Қазір қалаға MC Сайлаубек келсе, сонымен селфи жасау үшін бір-біріңді таптап кете жаздайсыңдар. Бәлкім Сайлаубектің өнері біреуге ұнайтын шығар. Себебі талғам әртүрлі. Бірақ мұншама қалың топтың музыкалық талғамы бірдей дегенге кім сенеді? Аға, рас айтасыз. Біз негізі группадағы қыздар не таңдаса соны таңдап жүре береміз, деді. Баяғыда менің үлкен ұлым Бүй деген, сабақ бітіп мектеп тараған соң, баламның досы бағана сыныпта тыңдап отырған қазақша жыр күйлеріңді бере тұршы, тыңдайын депті. Баламның неге сол кезде сұрамадың, неге қайтқан кезде тыңдағың келе қалды деген сұрағына жолдасы, домбыра тыңдасам басқалар атысталы деп күледі депті. Міне Франклдың айтып отырған тіршілік вакуумы осыдан кеп шығады. Кеудесі қуыс, арман мақсаты айқындалмаған адам көптің ығына жығылып, олардың қалауымен, шешімімен өмір сүретін бейшараға айналады. Оны ғылымда конформизм дейді. Бұл көкіректе пайда болған түпсіз вакуумның ең зиянсыз болғандағы түрі. Жауапкершіліктен жұрдай қалың, тобырға сіңіп, өзіңді адам ретінде жоясың. Егер бұл ауру асқынатын болса, трагедияға апарып соқтыруы мүмкін. Қандай трагедияға? Өмірден мән таба алмай, тіршіліктен торыққан адам суицид жасайды. Вакуумның ең қорқынышты тұсы осы. Даңғырып бос қалған кеудедегі апан өзіңнің басыңды жұтып жібереді. Сондықтан Франкл былай деп тұжырым жасаған. Адам баласы бақытты іздеп таппайды. Адам мәнді табады. Ал бақыт құсы мән бар жерге өзі келіп қонады деген. Бағана сендер кейбір жігіттер қыздарды қолғапша ауыстырады дедіңдер. Солай ғой? Иә. Енді басқаша ойланып көрейік. Сері жігітті бір шетке ысырып, сұрақты мына тараптан қойсақ қалай болады? Қандай сұрақ? Неге сендер өздеріңді арзан, құнсыз қолғап дәрежесіне дейін түсіре бересіңдер? Бір-бірінен айнымайтын Қытайдан келетін арзан қолғапты кім күн сайын ауыстырмайды? Біреу сендерді қолдан қинап, құнсыздандырып жатыр ма? Олар кәдімгідей ойланып қалды. Аға, шыны керек, осыған дейін бұлай ойланып көрмеппін, деді біреуі. Енді Франклдың ойын әрі қарай тыңдаңдар. Ер адам қызға есі кете ғашық болу үшін әйел заты қайталанбас тұлғаға айналуы керек. Жігіт сені көргенде, сенен айырылсам, сен сияқты адал жарды басқа әлемнен таппаспын деп шарасыз халге түсуі тиіс. Сонда ғана некелі өмірге мән бітіп, құт береке дарыған бақытты шаңырақты көтеруге болады. Дей бергенімде, Есентай молға да жеттік. Ал қыздар әңгіме айтып отырып, келіп те қалдық. Осымен бүгінгі лекция тамам дедім. Әңгімеге үйіп отырған екі бойжеткен амалсыз түсуге ыңғайланды. Біреу жолақысын беріп жатып, ағай, біз енді не істейміз деп сұрады, өте сынық биязы дауыспен.
Ешқандай паникаға салынбастан, бала кезден тұншықтырып тастаған индивидтік қасиетіңді қайта табуға күш салыңдар. Әу баста Құдай бойға не қасиет бітірді, соны қалпына келтіріңдер. Қалың тобырға сіңісіп кетуге тырыспаңдар. Ішкі сымбатың мен сыртқы келбетің басқаға ұқсамай дараланып көзге ұрып тұрсын. Сосын Алматыдағы жігіттің сыртаны, сендерді өзі іздеп таппаса, маған келіңдер дедім. Рахмет ағай, жолыңыз болсын, деп қыздар қимай қоштасты. Көлік жылжи жөнелді. Ұлттық құндылық бар ма? Бірде логотерапияны таныстырып, бір жиында отырғанбыз. Шара бітуге таяу қалған. Бір жігіт қол көтеріп, сұрағым бар, Сәке, қойсам бола ма деді. Қойыңыз дедім. Сәке, мына кітапты аудардық деп жатсыз. Оныңыз дұрыс әрине. Бірақ қанша дегенмен еврейдің жазған кітабы емес пе? Ал не бопты сөйтсе? Деп сөзім бөліп жібердім. Ештеңе болған жоқ. Айтпағым осындай кітап өзімізде қашан шығады дегенім ғой. Нақты өзіміздің деп нені айтасың? Қашанға біреуден көшіріп аударамыз. Өзімізде де бар ғой, ойшыл ғұламалар. Мысалы Абай, Шәкәрім, Мәшһүр, солардан неге құрап алмаймыз деген ой. Логотерапияның ішінде Абай, Шәкәрім, Яссауи де араласып бірге жүремес пе? Бұдан артық не керек? Жоқ, негізгі идеяны Франклден алып, қазақ ойшылдарын салыстырмалы ретінде бергенсіз. Оған дауым жоқ. Біреуден алмай-ақ өзіміздің қазақтың ілімі қашан болады дегенім ғой. Таза ұлттық құндылықпен кітап құрау ойыңызда жоқ па? Деді ол. Жиылған әлеумет демін ішіне тартып, бұл сұраққа не дер екен дегендей, мені екі көзмен түйреп тұр. Бауырым, бері қара дедім, даусымды нығыздап. Менің шетелде тұратын бір досым бар. Хабарласқан сайын, ау Сәке, қалайсыз? Ел қалай? Не болды? Ұлттық құндылықтарыңды жинап болдыңдар ма? Деп күліп амандасады. Сол жігіт бір ретте, Сәке, ұлттық құндылық деген қате ұғым. Әлемде ұлттық құндылық болмайды. Жалпы адамзаттық құндылық қана бар. Құндылық атаулы трансцендентті әлемде күллі адамзатқа ортақ. Қай елдің ерен тұлғасы ғайып әлемге рухани қуатпен самғап, нәсіп болған құндылықты көңілдің көзімен іліп түсіп, ана тілінде сөйлетсе, ол сол елдің ұлттық құндылығына айналады. Ал ұлтымның жеке дара құндылығын тұтынамын деп, оқшауланып отыра берсе, изоляцияда топ басып, шіріп кетеді. Мысалы, резервациядағы үндістер сияқты, ондай адам өркениет көшіне ілесе алмайды. Сондықтан басқаның жақсы еңбегін бөтенсімей ана тілімізге аудара беріңіз, деді. Міне көрдің бе, бәленің бәрі өзгенің құндылығын өзіңе бейімдей алмай тақырға отырғанда басталады. Зиялы адам не істесем, адамзаттық құндылықты ана тілінде сөйлетемін деп бас қатыруы тиіс. Сіздер осы шындықты мойындайсыздар ма? Дедім. Отырған әлеуметті көзбен шолып. Олар үнсіз бас изеді. Бір-екеуі ғана, я, рас, құндылық объективті болады, деп еріндерін жыбырлатты. Әлеуметті ырқыма бағындырып алған соң, әрі қарай сырғи бердім. Сондағы айтпағым мынау еді. Логотерапия 20 ғасырда Венада неміс тілінде жазылды. Авторы Виктор Франкл. Ұлты еврей, діні иудей. Терең ойдың қуатымен трансцендентті әлемдегі мән деген құндылықты көңіл көзімен қақшып алған ірі ойшыл. Құндылықты көкірекке түйді де неміс тілінде сөйлетті. Бұл еңбек 40-тан аса әлем тіліне аударылды. 2016 жылы логотерапияны қазақша сөйлеттік. Қазақша шыққан күннен бастап ол Қазақстанның ұлттық байлығына айналды. Енді бірде бір австриялық азамат не еврей, біздің ұлттық құндылығымыз, оны бізден алдыңдар деп даулай алмайды. Немесе бұлай болсын делік. Бір қазақ логотерапия немесе өмірге құштарлық кітабымен Венаға барып, уа, Австрия жұрағаты, сендерге Австрияның рухани байлығы саналатын логотерапия еңбегін Қазақстаннан алып келдім деп жар салса, жұрт қалай қабылдар еді? Әлбетте Австрия халқы, әй әпенде қазағай, айтасың ау сенде. Бұл біздің емес, Қазақстанның байлығы. Оны бұл жақта кім түсінеді? Бізге керегі жоқ. Біз логотерапияны неміс тілінде оқимыз. Еңбекті қазақ жігіттері қазақы түсінікке орайластырып, жаңаша құраған. Сондықтан бұл сендердің ұлттық құндылықтарың дер еді. Бұл пікірді қосымша мынадай мысалмен бекітеміз. Абай өлеңі француз тіліне аударылды делік. Заматта ол Франция жұртының рухани байлығы саналады. Енді бір қазақ бұл біздің қазына, бізден кеткен деп елге алып келсе, еңбекті ешкім оқымас еді. Қазақшасын түп нұсқада оқитын қазаққа Абай өлеңінің французша нұсқасы не керек? Енді біреу ұлттық құндылық бар. Мысалы, қазақтың ән күй жыры таза ұлттық құндылық деп уәж айтуы мүмкін. Біз шартты түрде солай дейміз.
Егер Берлиннің яки Лондонның симфониялық оркестрі Құрманғазы күйлерін нотаға түсіріп, репертуарына қосса, қазақ күйлері сол елдің мәдени байлығы болып шыға келеді. Тура сол сияқты Алматы мен Астанада шырқалатын батыс классикалық әуендері Қазақстан жұртының қазынасы. Сондықтан ойбай неміс жұрты қазақтың қазы қартасын патенттеп алыпты деп алаңдаудың қажеті жоқ. Неміске ұнаса емдене береді. Енді әңгіме мына тарапқа ауады. Қазақ жастары қарабайыр, ұлтшылдық шеңгелінен неге шыға алмай қалды? Алға ұмтылып әлемдік көшке ілесудің орнына неге кері кетті? СССР кезінде қазақ жазушылары әлемге ортақ рухани, мәдени хам, әдеби жауһарды бөтенсімей ана тіліне тез аударып алатын. Енді СССР тарап, шекара ашылып, интернет әлемдік өркениетке кеңінен жол ашқанда, тек ұлттық құндылық тұтынамын дейтін надандық қайдан шықты? Оны түсіну үшін Франклдың концлагердегі психолог еңбегін оқу керек. Кітаптан мынандай үзінді берейін. Сосын мәселе анық болады. Франкл концлагердегі тұтқындардың психологиялық ахуалын былайша сипаттайды. Концлагерге қамалған тұтқынды бір ой жегідей жейді. Ол белгісіздік. Ендігі жайының не болары емес, азаттыққа шығатын мезгілге қатысты белгісіздік. Қамауда қанша жыл жатарын болжай алмайды. Мәңгілікке қамалғандай миы айналып қалады. Бізбен салыстырғанда белгілі мерзімге сотталған қылмыскердің жағдайы тойға барғандай еді. Олар қанша жылға сотталса да шығатын күнін біліп, санап, ойша дайындалып отырады. Ал бізді 24 сағат бойына қашан шығамыз, мына тозақ неше жылға созылады деген сұрақтар жүндей түтетін. Жауабы жоқ. Көбі мына мәселеде менімен келіседі. Лагерде психологияға ауыр салмақ салған фактор, жауаптың жоқтығы, өмірі бітпейтін бір өсек күн сайын таралады. Әне шығамыз, міне ертең-ақ азапты күндер артта қалады. Шығуға санаулы күн қалды деген алып қашты әңгімелер шаршатты. Талайдың жүрегін құм қылды, тіпті тұрмастай етіп, езіп тастайтын. Шығатын күннің беймәлім болуы мәңгілікке қамалғандай қорқынышты сезімге шармады. Милары шатасып, шығатын күнді есептей алмай азап шекті. Келе-келе оларға тікен сынның арғы бетінде бөтен әлем бардай көрінді. О жақтан біреуді көрсе жат планеталықтай қабылдайтын. Өзі сол әлемнен бөлініп қалғандай күй кешетін. Мерзімнен шатасудың зияны мынада. Тұтқындай келешек туралы түйсік жойылады. Бір танысым колоннаның ішінде келе жатқанда, құдды бір табытымның соңынан еріп келе жатқандай күй кешемін деген. Лагердегі уақыт қысымның күштілігі сонша, келешек жоқ сияқты көрінеді. Тек өткен шақта өмір сүргендей күйге түседі. Өзін аруақ сезінеді. Бәрінің ойы өткен оқиғаларға жабысып қатты да қалды. Уақыт мәселесін назарға алғанда, мынадай нәрсені байқайсың. Адам уақыттық өлшемге тәуелді. Өлшем керегенде тіршілік шытынайды. Сана болашақтағы бір уақытқа бекімей өмір сүре алмайды. Ниет еткен кісі ісін қай күні қолға аларын ілкіден белгілейді. Сосын барып талпынады. Мысалы, металл сығынының магнитке тартылғаны сияқты. Осы тәртіп бұзылғанда, пенде болашаққа бара алмай, өткен шаққа еріксіз байланады. Уақытқа есептеген жоспары күйрейді. Межелі уақытты қиып өткенде оқиғаның болғанын анық сезінетін. Енді оның бірі жоқ. Ол аздай даңғырлаған қуыс сезім көңілді лезде билеп алады. Өзіңді мағынасыз тіршілік иесі сезініп, ішкі дүниеде өлдеп дауыл соғып тұрғандай. Не түбі жоқ тұңғиыққа батып бара жатасың. Мұндай сезім жұмыссыз жанда жиі кездеседі. Жұмыссыз қалған адам тоқтап қалған уақыттың ішінде қамалғандай күй кешеді. Уақытқа есептелген жоспары күйрейді. Біз бір заманда жұмыссыз қалған шахтерларды тексергенбіз. Сол кезде осындай аурулар анықталған еді. Латынның финис сөзі соңы немесе мақсат дегенді білдіреді. Адам өмірдегі уақытша жүрісінің аяқталар соңғы нүктесін көре алмаса, алдына мақсат қоя алмайды. Мақсат мұрат қойылмаса, өмірдің мәні мен мазмұны ғайып болады. Табан тірейтін соңғы нүктені айқын көріп, бір мақсатқа ұмтылғанда тұтқындарға ауадай қажет. Рухани тірек уақытша болса да табылады. Рухани тірек оны әлеуметтік ортаның соққысынан құлатпай ұстап тұрады. Кімде-кім істі ойға алып, уақытын белгілеп алмаса, іштей құлдырап, тозып кетуге бейім. Рухани тіректің жоқтығынан іштей күйреу сезімі тұтқын үшін қауіпті апат. Лагерде жиі болатын осы қорқынышты құбылысты жақсы білесің. Ішкі тірегі сынғандар тез күйреп, аз күнде ажалға жем болады. Әдетте былай басталады. Күйреген адам жұмысқа шықпай, жуынбай, тамаққа да бармай жата береді. Ескерту қоқаң-лоқы, оны қозғалта алмайды. Жазалау түрлері де әсер етпейді. Үлкен кіші дәретіне былғанып, түңіліп жатқан адамның ажалы тақады деген сөз.
Тұтқынның кеудесіне соңы жоқ сезім бекіп алып, шықпай қойғанда, осындай қауіпті көңіл күй жанға жабысады. Тақырып ашыла түсу үшін тағы бір мысал берейік. Әдетте отбасы хрестоматиясын жазғанда былай болады: біздің команда жылдың басында бір жобаны бекітеді. Шамамен осы уақытта жазып бітеміз деп жобалаймыз. Ми сол уақытты сарт еткізіп, санада фиксация жасайды. Мерзім тақаған сайын ми: кітап қашан шығады? Тездетіп шығарсаңдаршы, мен шатаса бастадым. Фиксация жасалған оқиға неге болмай жатыр деп бейсана түрде сигнал беріп мазаңдалады. Ақыры кітапты баспаға өткізіп, үйіңе қайтасың. Ми уақытша тынышталып, жаңалық күтіп жатады. Бір күні полиграф комбинаттан телефон толғап: жігіттер, кітаптарың дайын, ертең келіп, артып алып кетіңдер дейді. Сол кезде оңайдан бері бекітілген оқиғаны болдыра алмай, толғанып тұрған жүкті ми эйфорияны тұла бойыңа бұрқ еткізіп шашып жібереді. Шаттықтан денең балқып, кәдімгідей елтіп қаласың. Бірнеше күн ұйықтай алмай, аяғың жерге тимей, қуаныштан 7-ші қатта қалықтап жүресің. Франклдың айтып отырғаны осы. Бұндай сезім барлық адамға таныс. Адам алдына мақсат қоймаса, миы шатасады, бәлкім алжып қалады. Келешектің мақсат мұраты анықталмаса, ми өткен шаққа өтуге мәжбүр. Одан соң автоматты түрде өткен замандағы оқиғаларды еске салып, содан қуат алып, ақырында адамды тірі аруаққа айналдырады. Қазір нервоздың мұндай түрі Қазақстанды жаппай жайлады. Неге дейсіз ғой? Себебі былай: Қазақстан жұрты соңғы 10 жылда болашағы бұлыңғыр, шегі жоқ уақыт аймағына мықтап қамалды. Елдегі 10 миллион қазақ мойнын қалай созса да, келешегін көре алмай мезі болды. Миы болашаққа мақсат қоя алмайды. Қоймаған соң санада фиксация жасалмайды. 25 жылда қазақ тілі сол күйі мемлекеттік тілге айналмады. 2010 жылы мемлекет қазақ тіліне толық өтіп болады деген уәде жайына қалды. 2030 деген стратегия болған. Ол 2050-ге ұласты. Есі дұрыс ел оның мәнісін бірден түсінді. Ел межесі елу ел деген ұранның үні өшкелі қай заман. Тіпті орысша хатқа қазақша жауап берген адам жазаға тартылсын деген қатаң ескерту алды. Енді қазақ тілінің бұғанасы қатаятын күн белгісіз, экономика тұрақтамай кері кетті. Теңгенің қай шекке дейін құнсызданары беймәлім. Тоқырап тозып бара жатқан білім жүйесі мен күйреп бітуге айналған денсаулық саласы құрдымға толық жұтылып болған. Қашан және қайда барып тоқтары белгісіз. Мәдени саланың да миы айналып кетті. Дін саласы да солай. Сәләфизмге сол күйі тыйым салынбады. Оның соңы немен тынарын ешкім болжай алмайды. Жемқорлықтың қоғамдағы шырмауы шапшаң жүріп жатыр. Оның да тоқтайтын соңғы нүктесін ақылмен болжау мүмкін емес. Биліктің қашан және кімге ауысатыны туралы тырс еткен ақпарат жоқ. Ең сұрқия, зымиян, жұтқыр агенттің өзі қазақ билігінің келесі иесін сол күйі анықтай алмады. Осы белгісіздік факторының бәрі жиналып келіп, қазақ жұртын соңғы 10 жылда тірі әруаққа айналдырды. Болашақты болжай алмай діңкелеген қазақтар өткен шаққа қалай өтіп кеткенін байқамай қалды. Себебі ми автоматты түрде өзіне тән механизммен барлық оқиғаны артқа лақтырды. Оны мынадан-ақ білеміз: кез келген қазақ тіліндегі бұқаралық ақпарат құралын ашып қалсаң, тек өткен шақ туралы толғап отырады. 1937 жылға атылып кеткен зиялы жұртты тұрақты жоқтау әдетке айналды. Әрине олардың өмірін, ісін тарихшылар зерттей берсін. Ол қалыпты құбылыс. Өкінішке орай бүкіл бұқара сол жылдарға жабысып алды. Солай етпеске шарасы да жоқ. Себебі зиялы элитаның жаңа легін тәрбиелеп шығудан үміт жоқ. Шарасыз жұрт атылып кеткен арыстарын айналып кеп жоқтайды. Ендігі жұрттың бір парасы Кенесарының басын іздеп жүр. Тағы бір топ Кейкі батырдың басын әкелумен жұмыстанды. Батырлардың бас сүйегін әкелсе, болашақ өзінен өзі реттеліп, қазақ жұрты дүр сілкінетіндей сезіледі. Өткенде Кейкі батырдың басын әкелді, бірақ ештеңе өзгермеді. Ел жаңалық ретінде оқыды да қойдық. Шынымен де елге бас әкелу тиімді болса, марқұмның емес тірі қазақтың басын әкелген дұрыс шығар. Мысалы, жазушы Мұхтар Мағауиннің, энергетик Мұхтар Жәкішевтің, ғалым Саят Ыбырайдың, саясатшы Жақияновтың, тағы басқа алтын басты азаматтардың ұзын сонар тізімін айта беруге болады. 21 ғасыр жаңалығын қарсы алуға діншіл жастың көбінің жүректері шыдас бермеді. Сәләфизмге орайлайық. Сәләф сөзінен қорқудың қажеті жоқ. Ол алғашқылар деген мағынаны береді.
7 ғасырдағы алғашқы хабарлар сияқты иманға мықты болсақ, қоғам көркейеді деп, өткен шақтың иллюзиясына бірден берілді. Діннің қуатымен сауатты қоғам құралатын, қуатының барына өзге тұрмақ өздері де сенбейді. Болашақты игере алмайтыны анық көрінеді. Негізі, болашақты игеріп, жаңа заманның кез келген проблемасын игеретін тұлғалар діни тараптан қалыптасып шығу керек еді. Масқара болғанда діншілдер бірінші болып өткен шаққа өтіп кетті. Тарихты барласаңыз, болашағынан жарқын көре алмайтын, өткен заманның қараңғы қуысына қашқан надан қауымды пайғамбар діннің шырағымен жарыққа сүйреп, келешектерін өркениетке жалғап берген еді. Осыған қарабақ, пайғамбардың өткен заманды реттеуші емес, болашақты айшықтап, анықтаушы рухани тұлға екенін түсінуге болады. Мұхаммед пайғамбар орта ғасырда болашақтың нығметін мұсылман үмбетіне жығып берген қас батырдың өзі емес пе? Ал біздегі пайғамбар үмбеті қоғамдық қамшылаудың орнына артқа сүйреп кетті. Себебі түсінікті, сауатсыз тобырға келешек әмәнда қорқынышты. Келешегінен жарық көре алмаған соң, оларда тірідей әруақтар әлеміне қадам басты. Осындай кедергілер қазақ жұртын рухани қылтамақ қылды. Өңешінен рухани ас өтпеді. Өткен замандағы батыр аталарын еске алып жата бергісі келеді. Осы кесел бізді келешекке талпына алмайтын мешеу ұлтқа айналдырды. Жалынды жастың өзі бөтен елдің жақсы өнері мен ғылымын игеруден қорқады. Қорқақтығын бұл қазақтікі емес қой, мен таза ұлттық құндылық тұтынамын деген сылтаумен ақтап алады. Діншілдер болса, ойбай, Франкл еврей екен, кітабын оқысақ юдей боп кетеміз, логотерапия оқымаймыз, біз таза дін тұтынушы, супер жамағатпыз, тура жолда жүрген хақ момындармыз, деп жаны қалмай жаңалықтан қорқады. Бір қызығы, қолындағы бүкіл техникасын еврей ғалымдары жасап берген, бүкіл ғылым білімге қатысты оқулығын еврей ғалымдары жүйелеп берген. Жандарым-ау, қайда қашып құтыламыз, қайда? Құндылық деген ортақ қой, ортақ. Бұл толғандар Франклдың «Доктор и душа» кітабын оқыған соң туды. Франкл ол туралы бүй депті. Ұлтына қарап, пендені кемсітуге де, ұлықтауға да болмайды. Адамның кінәсі мына тұстан басталады. Ол ұлтының қанында бар талантты, өн бойына дарытпаса және әрекетсіз күйге түсіп, ұлтының мәдени құндылығын дамытпай, қырық сылтау айтып жатып алса, сол кезде ғана кінәлі. Егер саналы түрде өзін дамытып, жетілдіру процесіне ұлтының кем-кетігін толтырып, нашар тарапын толықтырса ғана құрметке лайық. Көп пендені осы тұста қара басады, ұлтының кемдігін сылтау қылып, жеке басының мешеулігін ақтап алуға тырысады. Бұдан шығатын қорытынды мынау: қазақтың жауы қазақ. Қазақ десең өзіңе тиеді. Қазақ жалқау халық. Қазақтар бастық болғанды жақсы көреді деген көзқарасты логотерапияның күшімен қиратуға болады. Қиратпасақ, жалқау жігіттер парықсыз пікірлерден қуат алып, ілім-білім игермей, өзгермей жүре береді. Әлісінде көзі ашық кез келген қазақ азаматы өзін дамыту арқылы этносының кемшін тұсын жақсылықпен жамай алады. Бәленің бәрі мемлекеттік дәрежеде бекітілген мәңгілік мақсат пен асыл мұраттың жоқтығынан басталады. Мысалы, менің миым 2050-ге ешқандай оқиғаны фиксация жасамайды. Себебі сенбейді, сену өте қауіпті. Қалайша дейсіз ғой? Себебі өтірік уәде, жалған жоба адамды тура мағынасында өлтіріп жібереді. Ол туралы логотерапия кітабында бүй деп жазады. Үзінді оқып көріңіз. Тұтқынның кеудесіне соңы жоқ сезім бекініп алып, шықпай қойғанда осындай қауіпті көңіл күй жанға жабысады. Нақты мысал 1945 жылдың наурызында бір жолдасым қызық әңгіме айтты. Ол 1945 жылы ақпанда түс көреді. Түсінде жақсы іс көреді. Ғайыптан бір дауыс: не білгің келеді, бәрін сұра, жауабын беремін депті. Ол соғыс қашан бітеді дейді. Дауыс 1945 жылы 30 наурызда деп жауап берген. 30 наурыз болды, ештеңе өзгермеді. Аяны ақиқатқа айналмады. Ол 29 наурыз күні түнде безгектен сандырақтай бастады. 30 наурыз күні есінен танды. 31-не қараған таңда сүзектен, тифтен үзілді. Ол үшін соғыс шынымен де 30 наурызда аяқталды. Медицина тұрғысынан ой жіберіп, оның түбіне не жеткенін анық айта аламыз. Үміт үзілгенде қайраты мен күрескер иммунитеті күрт әлсірейді. Сол сәтте денеде бұғып жатқан бүкіл инфекция бас салды. Бұл тұжырыммен басқа да дәрігерлер келіседі. Лагердегі бір дәрігер бірде мынандай оқиға айтты. Оның лагерінде 1944 жылғы жаңа жылда Құдай қаласа үйде боламыз деген алып қашпа әңгіме тараған. Соған сенгендер шабыттанып сала берген. 1944 жылдың жаңа жылда келген. Өзгерген ештеңе жоқ.
Соңы неге апарып соқты деп ойлайсыз? Рождество мен жаңа жыл мерекесінің арасында тұтқындар шыбындай қырылған. 2030 жылы бәріміз шыбындай қырылып қалмайық. Осы бастан сақтану керек ақ. Енді ой түйін жасайық, жігіттер мен қыздар, әңгіменің ашығы мынау. Сізбен бізге үкімет жуық арада жарқын келешекті анықтап бермейді. Олардың ойында ондай жоспар жоқ та, болмайды. Ол жақтағы саяси элита басқа нәрсемен әуре. Ақордаға қарап аузыңды ашып отыра берсең, өткен шақта ғана өмір сүретін тірі әруаққа айналып кетесің. Сондықтан өміріңнің мәнін өзің анықтап, арман мұратыңды осы бастан өзің бекіт. Қол жетпейтін биік арман мен ғарыштық маңызы бар ұлы мәнге қол созып үйрен. Әруақтар әлемінен өзіңді сүйреп шықпасаң, сырттан көмек келмейді. Жап-жас бола тұра өлі адамның өмірін сүру не деген масқара? Не болмаса бір-бірімізге тіреу болып, бір-бірімізді бауыр санап, жәрдем қолын созып қана күнелтеміз. Басқа жол жоқ. Басқа жолды білетін кемеңгер кісілер болса, тағы тарқатып жазсыншы. Менің де миым бүкіл санамды өткен шаққа лақтырып жіберудің азақ алдында тұр.